ақша берсе, о, авторитет. То есть бұл жақсы таныс. Ал бірақ саған жол көрсететін таныс, ол вообще авторитет емес. Өміріңді қаржылық болсын да, и құндылығы жағынан сен байытады. Анекдот. А, анекдотты қандай дедім? Қай жерде күлу керек деп айтсақ болсаң, біз күлік құрсын бар ғой. Қай күле берек па? Давай, маған жігіттер десе. HR-ның анекдоты сондай ғой. Бір кісі болады, үлкен кісі, ер жеткен, бірақ не екен, проблемасы бар, дәретке жіберіп қоя берді. Айтады ғой, өтірік күлмеңдерші дейді ғой. Құламасына бұл күлесіз. Кәсіп береміз, жоқ кәсіп береміз деген мақтанады ғой. Түйін, басым көпшілік адамға қармақ керек емес, балық керек. Армысыздар, құрметті көрермендер, мінекей төртеуі түгел болсын кезекті шығарылымы. Өткен шығарылымдардың бұл ерекше болайын деп тұр, себебі бізге ең көп қойылатын сұрақтардың бірі қарапайым қазақ қалай көтеріледі. Немесе сіз үшін қарапайым емес екенсіз, мәке. Өткенде ақ кімді алтын ордаға күлген кезде айтты, өзіңді көп алма деді сізге. Алтын ордаға не күле бересің дейтін несі бойынша. Олар білмейді ау деймін мен өзім алтын ордада тұрғанымды. Жоқ, алтын ордада тұрған үшін күліп жатқан жоқпыз, ойлап қалмасын елдерші. Негізі. Ешкім де ойлап қалмасын деп. Енді қуанышбек мынандай ғой, енді халық көп көргеннен кейін әркім әртүрлі оқиды. Анау әркім әртүрлі түсінеді. Сіздің жақсы сөзіңіз бар еді ғой, менің айтқанымды емес, вопрос сен өзің қалай түсінгенің, сенің проблемаң деген сияқты. Е, анау кім ғой? Марк Твеннің бе сөзі ғой, мен өз айтқаныма ғана жауап беремін, қалай түсінгендеріңе жауап беремін дейді. А Джек Лондон не айтқанын айтайын ба десең ба? Мәке, бір ұлдың жарық, бүгін неғып дала жарық. Бұл теманы жарық кезде айту керек екен. Қараңғыда болмайды деген. Қараңғыда, қараң қазақты деп осы өлең бар еді. Ашық көңіл күйін білдіріп, шынайы түрде біз де қарапайым болғанбыз, қазір де қарапайымбыз және болашақта қарапайым болып қалуға тырысамыз. Ключевой сөз тырысамыз. Иә. Не айбіше деген бар. Көбісі ойлайды, мысалы, енді айтатын білеміз ғой. Қош бір сіз мысалы Тараздан Алматыға келген кезде подписчигіңіз қанша? 1000 адам, 1600 ба, қанша болды? Иә, 1680. 1600. Қай жылы келдіңіз? 2015-те келдіңіз. 2000-да бір жылда бар ғой, 2000-де бір жылда кеше. 2015 жылдың февралында келдім. Келгеніңіз 6 жыл болды Алматыға, иә? 16-та ма, қанша? 3001 біледі ғой сізді. Енді иә, ол ана бұл кісі көп адамды былай ойлайды ғой, overnight success деген бар да, бір түндік жетістік деген ше. Енді көп кісілерге, например, біз қазір мысал үшін танымайтын еді, мысал үшін төртеу түгел болса немесе инстаграмға жазылған кезде оған дейін білген жоқ қой. И бүгін мысалы түнде білмейтін еді, азанда қараса мына адамдар бар екен и ойлайды, бұл бір түнде сондай болып кетті деп ойлайды ғой. Сіз осы байдың баласы едіңіз ғой, бір да рас па сол? Үлкен бір бағана бір әкеңіз бай екен, сол жіберген екен осы ақша беріп кәдімгідей Алматыға, иә? Рум ресторан аш деп. Негізі менің Шонбай атам және Шүленбай атам, Шонбайдан кейін Шонбайлар Шүленбай, сол кісілер бай болған дейді. Одан кейін вопрос көп. Мен аталар ма вопрос көп. Одан кейін сол кісілерден кейін вопрос көп. Сол байлық қайда кетті деген ба, сұрап көрсеңізші. Анау нені, бір репрессияға түскен кездер болған дейді. Жоқ, біріншіден байдың балансы болудан проблема жоқ. Өткені бітеді бұрын бұрыш. Неге, Түркияға салдым ғой. Ең алғашқы рет 2006 жылы Түркияға келсем десем, біреу жазып қойыпты. Сен байдың баласы болған екенсің ғой сен депші. Негізі 2006 жылы мен Түркияға оқуға бардым. Көбінде түсінбейді ғой, 2000 оқуға барған кезде мен 100% Түркия мемлекетінің грантымен бардым. Сосын бүкіл жаңағы туысқандарды жиналып, ровно $800 жинап берген. Сол қалтама салып, мен билет алдық, сосын $800 қалтама салып, мен $800-мен кеткем. $800 ол кезде курс қателеспесем 120 теңге. Былай қарап отырсаң сонда біз маған 100 мың теңге мен кеттік қой енді. Одан кейін ақша жіберген жоқ, одан кейін өзіміздің күнімізді өзіміз көруге тырыстық. Бірақ өзім жинаған ақшаларым бар еді, өзі кәсіп бір жыл бойы как раз бизнеспен айналысқанмын. Одан кейін барып әкем әлі күнге дейін қарапайым адам, әлі күнге дейін жаңағы агроном, анам ұстаз, мұғалім. Мемлекеттік қызметте де істеген периодтар болған. Мен просто қазір бүкіл детальдарды айтып берген болсам, әке шешеме де қатысты болғаннан кейін қиналған кездерім, сол кісілердің рұқсатынсыз айту енді қиын ғой, сондықтан да бағдарлама барысында ашылады, есік ашылатын бір екі тақырыптар бар. Ашамыз оны. Дайындаған тыққан бұққан сұрағыңыз бар сияқты. Бұл кісі жаңа білдік енді, Тараздан шыққан мен. Бірақ сіз миллионер баласы сияқтысыз, мәке, түріңе қараса көрінді. Жоқ, мен қойшы, жарайды. Бағанасының байдың баласы дейді ғой мынау, кәдімгі анау. Сіз байдың баласыз ба не? Ана кәдімгі анау кімнің Қонаевтың нелері екен сіздер, ұрпақтар иә, соның несімен. Жоқ, ондай емес. Сондай дейді, бағанастан келген кәдімгідей.
Яган, ана көп адам не деп ойлап атады? Керісінше, бірлетін андай болды. Мен қаяқтансың дейді, соң бақанасы ауылдамын десем, сол жақта туғанмын десем, қой отырсақ па сен қалаң кісің дейді, сен қалада оқыпсың, сен қалада не қасың. Адамдарға не мында бір неге гапсы жасап тұр керек сияқты да. Я, вот мен соны түсінбеймін, мысалы, көбінесе сен бірден айтып атсаң, нені ананы бірдегі Мария Саладарын сияқты ғой. Жетістігін несі салатты, мысалы? Я, жо, наоборот, анау күшейтеді. Алыстату. Наоборот, алыстату, мысалы. Е, ол баяғынан сондай болған. Ол баяғынан итак, ана, болмай атса, уже жақсы оқыған, итак, ол баяғынан басы жақсы сезім болған. Я, оның әкесі бай, немесе ана кісі оған бүйтіп бере саған, оның қасында мына кісілер болған, сөйтіп сол үшін күйіп кеткен деген сияқты. Ол мынау кісі бай сияқты. Со, давайте арамыздан табайықшы, байдың баласы бар. Байдың баласы ба не? Мафия деген ойын бар. Мақызда мені қарды вузықта байық көрсетіп тұрдыңыз ғой, 20 миллион, ойбай, анау нанды істеді деп. Қарасай, нанды көйіп жат десеңші. Маңды жазады. Мафия деген ойын бар ғой. Кім бәрі? Арамызда кім бай? Кім бай деген сияқты. Мен айтайын ба кім бай? Ақмар Жанхан. Ақмар Жанхан, келсем. Ах, Маржахан, бұдан былай маған мырза деп айтыңдар десем. Жоқ, Қуан мырза, сіз байдың баласы ба, байдың баласы емессіз ба? Жоқ. Да? Біз ауылда тұрдық, кәдімгі әкеші. Одан кейін бар ғой ше, әкешіңіз крупный автовик дейді ғой, несі бойынша? Ол мында ғой. Тараз ұстап тұрған бір крупный автовик дейді ғой. Ол мында ғой, бір екі жыл бұрынғы. Әкімдер кеп рұқсат сұрайды екен ғой, сол кісіден барып, нені офис жасақ болмады. Сіздер жаңағындай күшейтпеңіздер, керек емес. Жоқ, негізі қараңыздаршы, абайдың әкесі Құнанбай сол дәуірдің былайша кезде Форбстың иесі ғой. От этого Құнанбай абайдың абыройы түсіп қалмайды ғой. Әлихан Бөкейхан негізі біздің алаш ардақтыларының бәрі почти баланың баласы, байларының баласы. Шоқан Уәлихановтың енді ұрын бұтағын айтпай қояйық, кім екенінші. Сондықтан байдың баласы даже болған күннің өзінде де ол адамның жетістігіне бүйтіп құнсыздандыруға болмайды ғой. Онда отырайық, онда абай байдың баласы болған херін айтып айтайық онда. Ол болмайды ғой, оған тура келмейді ғой. Сондықтан да жалпы негізі бұл тақырыпты не үшін көтеріп отырмыз, Мейірбек мырза? Енді болмаймын деген балаға өзі сылтау көп қой енді. Боламын деген адам мүмкіндік іздейді дейді. Бүгін енді осы тақырыпты ақыры қойылды. Бір ана мен негізі тақырыптың инициаторы мен болдым. Мейірбек мырза рұқсат сұрап, әке осы тақырыпты айтып көрейікші деп. Өйткені көп мен айтып жатыр, шығып жатыр, жазады бәрі, қарапайым. Анда сұрақ болды тақшы, бір қарапайым қазақты шығарып дейді. Соның проблемасын шешіп дейді, разбор жасап, көзін ашып жіберсеңіздер деген сондай бір нелер болды ғой. Олардың түсінігінде сонда өздері қарапайым, мына жақта кадрда отырған кісілер қарапайым емес, а? Қарапайым емес. Негізі YouTube-та шыққанның бәрі қарапайым емес сияқты оқуға көрінетін сияқты. Қарапайым қайрат деген фильм бар ғой. Ал мына одан өнеге алмайды онда. Егер қарапайым адам керек болса, қарапайым. Негізі адамдарды олай бөлген дұрыс емес сияқты, өйткені барлық адам бірдей ғой. Бір сұрақ, мына ғылыми сұрақ қояйықшы. Ескендір мырза, енді сіз арамыздағы ең ғылыми терминологиядан хабарыңыз бар адам ғой. Жалпы қарапайым деген, қарапайым адам деген кім? Бұл кісілердің ойынша енді сұрай алмаймыз ғой. Білмеймін ба, ол кісілердің ойында максимально маған ұқсайтын деген шығар. Ол қандай адам? Менің ойымша мынандай сияқты мәселе. Қараңыз, танысы жоқ, иә? Танысы жоқ, мүмкін жабайке сәке жоқ. Қараңыз, танысы жоқ, қараңыз, қарапайым қазақ деген, иә? Танысы жоқ. Ақшасы жоқ. Үлкен ақшасы жоқ. Үлкен ақшасы жоқ. Жиған тергенде ғана банктегі шот. Әке шешесі кедей. Әке шешесі қарапайым жұмысшы, мысалы, иә? Иә, қарапайым жұмысшы деп айтсақ болады. Одан кейінгісі... Білімі жоқ. А? Білімі жоқ. Ну, білім, Қуаныш мырза, біз біліп тұрмын. Бірақ бұл кісілер солай. Мен мысалы үшін білімнің жоқтығы бұл никак ақтамайтын. Жоқ, енді бізде Қазақстанда білім жоқ кім бар? Бәрі, бәрінде вообще диплом бар ғой, бакалавр. Емес. Иә, бірнеше. Так, білім жетпей онда, так, онда қара. Осы үшеу сияқты неге? Танысы жоқ. Иә. Әке шешесінің несі жоқ, үлкен капиталы жоқ. Әке шешесі қарапайым адам. Осы адам қарапайым. Иә. Осы адам қарапайым. Ақшасы жоқ десекші. Ну, үлкен ақшасы жоқ. Қанақша өткенде неге дұрыс айттыңызшы? Аллаға шүкір. Қазақстанда тамақ таппай үйіндеп жүрген адам жоқ. А, бар шығар. Қатты қиналып жүргендер. Бірақ ол кісілерде там тамақ шендер бар, нелер бар, шенжерлер бар. Мен былай ойлаған кезінде, Румидің кезінде ше, мен бір әлеуметтік сондай жер ашсам, тегін тамақ беретін жер ашсам деген мен идея болған өзімде. Өйткені американдық фильмдер көрсең, сонда болады ғой. Мысалы үшін, қазір мына суретті қойып отырмыз. 1930 жылы большая үлкен депрессия болғанда Америкада, Нью-Йоркта мысалы үшін тегін тамақ беретін жерлер болған. Бізде қазір тегін тамақ беретін жер ашсаң да, во-первых, оған сен қалай ойлайсың, бір ақша таппай жүрген адам келсе екен деп, жоқ, қатты келмейді ол жерде. Іздеп жүріп, мен талай рет көрдім ғой, ресторандарды біз альянс құрғанбыз, тегін тамақ берген жерді іздеп таппайтын. Еще бар бір бомждарды сойып оятасың, ұйықтап алады, о вообще қойшы қойшы деп алмай қойған кездер бар, болмаса бір жаңағы распределитель деп болады ғой, сондай жерге барсаң болады. Негізі ақша тамақ таппай жүрген адамдар аз, өте аз. Сондықтан онда бүйтіп неғылмай қойсаң болады да, жаңағы қатты бір учет қалмай қойсаң болады. Иә, жағдайы жоқ адамдар бар, бірақ ютубты көріп жатқан адам қарағанда мынау кісі, мынау кісі
Бұл кісі как минимум смартфоннан қарап отыр, или лаптоптан қарап отыр, интернет бар. Или смарт телевизорға қарап отыр. Точно бұл кісіде ол темада кірмейді. Сондықтан да ақшасы көп емес деп алып жатқанымыз сол ғой, ақшасы жоқ емес. Ақшасы көп емес. Ақшасы жоқ болса интернет қалай төлейді ақшаны? Одан кейін тағы көбісі қарапайым деген отқан, мысалы үлкен қалада, мысалы ауыл жерінде тұратындар өздерінің, мысалы үлкен қалада емес, Алматыда емеспін дейді, мысалы ресурсқа достығым жоқ. Иә, яғни мысалы Алматыдағыдай менде ондай таныстарым, ортам жоқ деген сияқты, мысалы әртүрлі нәрсе айтады да. Баратын жерлер мысалы Алматыда үнемі тренингтер болып жатады, үнемі әртүрлі іс шаралар болып жатады, мен ауылда мен оны қатыса алмаймын дейді мысалы. Бірақ енді онда вопросқа шешіліп жатыр ғой, онлайн вебинар деген сияқты мысалы сіздің, мастер-класс. Олар да шынымен сол ойлайды, өйткені Алматыға барсам жататын жерім жоқ деп ойлайды, танысым жоқ деп. Жақсы, анықтап алдық, қарапайым адам деген кім екенін. Енді осы адамға қалай көтерілуге болады сұрақ, мәселе. Қалай мәселе? Жаңағы бірінші айттық, ең бірінші ақшасы, бірінші басақ тағы былай басақ, таныс ағасы көкесі жоқ. Таңсыз көтерілуге бола ма? Иә, ең бірінші сол, давайте разбирать дейік әрқайсысын есімен, келісесіздер ма? Мен бір жерде айтып көрсем ба, есіме түсіп кетті. Ситуацияны қабылдауға байланысты сияқты, яғни мен қазір осы қалып отқан, мысалы сіздерді болсын, сіздердің жетістіктеріңізді қалай қабылдаймын? Осы көзілдірігім қандай? Осыдан бастайтын болса, осы сияқты да бастасам деп. Ана бір зерттеу бар. Студенттер келеді ғой жаңадан. Студенттер жинап алған кезде оларға бір история айтып береді. Бұл университеттің жаңа атақты бір осында адамы бар, бұл шешпеген есебі жоқ деген сияқты. Бір адам туралы сипаттайды, сөйтіп бәріне есеп таратып береді. Есеп таратып берген кезде жаңағы бірінші бетінде брошюркасында ана кісінің биографиясы тұрады қысқаша. Бағана мақталған кісінің ше. Сөйтіп қызығы, негізі жоқ ол адам, өмірде болмаған адам, өтірік ойлап тапқан, бірақ соның туған күнін отырған кісілердің жартысына сәйкестендіріп берген екен өзінің туған күнімен. Яғни ашамда мысалы менің туған күнім ананың туған күні сәйкес келіп тұр. И қызығы, кім қанша уақыттан есеп бөлгенге қарайды ғой. Сөйтіп жаңа туған күні сәйкес келгендер ана ынтасы, ықыласы жоғары дейді да. Соңына дейін жоқ мен шығара аламын бұл есепті деп ше. Сонда мен ойлаймын да, жаңағы бір көріп тұр ғой, рол модел дейді ғой, бір үлгіні, өнегені. Сонымен мен байланыс десем, линк байланыс десем, мен онда ұмтыламын да ол сияқты болуға. Егер мен жаңағыдай, бұның танысы бар, бұның ақшасы бар, бұлар қарапайым емес деп керісінше алшақтата беретін болсам, онда өзімнің әрекетсіздігімді ақтап алып шығамын ғой. Яғни мен ойлаймын да, жаңағыдай бір сәтті кейс көрген кезде, жетістіктен бір Forbes-тан біреуді, YouTube-тан біреуді, Instagram-тан біреуді көрген кезде бір байланыс іздеу керек сияқты ше. Бұл да мен осы ауылдамын, білмеймін, менде түрім ұқсайды екен деген сияқты ма, әйтеуір бір фокус байланыс іздеуге. Иә, байланыс іздеуге бағытталса, жаңағы таныс-баныс мәселенің бәрін шешілуінің бірінші қадамы, бірінші аялдама осы сияқты. Қараңыз, бірінші таныс болмай қалай өтуге болады деген байланысты ғой. Мен асада бір 2-3 жылдай прям окоп периоды деп айтамын ғой, сол жерде прям білім жинап жатқан кезде. Маған қатты шабыт беретін бір адам болған, бұл Олег Тиньков. Олег Тиньков маған еш ұқсамайды. Во-первых, түрі ұқсамайды. Екінші, ұлты ұқсамайды, діні ұқсамайды, тілі ұқсамайды. Өзі сарқышылық деген кісі ғой, содан кейін барып, ол кезде ол 368 миллион долларға өзінің пиво бизнесін сатып кеткен. Құндылықтар да ұқсамайды. То есть, ұқсайтын жер жоқ адамның. Бірақ маған Тиньковтың бір брендтік бір көтергеніне бір қатты не қылатын да. И мен единственный өзім ұқсатқан жерім бар, Тиньков Стэнфорд университетінде маркетинг курсын оқыған ғой шым. Ал мен өзім маркетингке қызығып жүрмін, маркетинг пәніне мұғалім болып жүрген кезім. Ол да сонымен ойладым, так мынау маркетингтен білсе, значит маркетинг арқылы көтеріліп тұр ғой деп мен маркетингті не қылдым да өзім сол кезде байланыстырып алдым. Еш жері ұқсамайтын. Есім Тиньковтың бүкіл ол кезде как раз бизнес секреті деген нелер шығатын. Мен бұл Тиньковтың бүкіл интервьюін көріп шыққан адамды, бір адамға бір не қылсам, ана қатты ұқсағым келсе до конца. Тиньков танушымын дейсің ғой. Иә, мен Тиньковтың көп тақырыбын қазір Тиньковқа өзінің біраз нәрсені еске салуым мүмкін, қазір ауырып кішкене жағдай болмай жүр. Қай спорт клубқа спонсор болған, не үшін кетіп қалған, там не үшін олай болмай қалған, там мына жерден там велоспортқа қысылып қалған деген сияқты ше. Сондықтан мен ойлаймын, иә, сіздің жаңағы принцип қарап отырмын, прям қатты не қылатын ше, жаңағы прям ұқсайтын жер. Қаншама ұқсамай тұрғанның ішіне қарамастан бір зат тауып алып тұрсыз. Әрең таптым ғой. Иә, әрең таптым. Әке, сіз кімге үлгі алдыңыз? Жоқ, мысалы мен енді үлгі, яғни бұл жерде анықтайтын болсақ, сен ол адамды танымасаң да, бірақ әйтеуір бір адам бар деген сияқты келтіріп тұрсың сол кезде, мысалы ол міндет, мысалы көбісі айтады ғой, ментор деген кезде ментор сені танымауы мүмкін, сенімен жеке жұмыс жасауы мүмкін, бірақ сен оның ананың интервьюларын, кітабын, яғни сырттай танысып оны ментор қылсаң болады дейді да. Иә, мысалы кезінде прементор дейді. Иә, иә, қандай прементор дейді? Прементор, иә, яғни сол адам арқылы. Мысалы мен өмірімде маған ең көп сабақ бергендер, мысалы мені мен қазір ренжіп қалуым мүмкін, бәке дұрыс айтпасаңыз, білесіз бе? Мен қазір бүйтіп аузыңызды қарап отырмын. Пейментор дайын отырмын. Бүйтіп қарап отырмын десең бе? Олег Тиньков деп. Жоқ. Кімге қатты? Жоқ, ең алғашқылардан бастап, өйткені әр кезеңде әртүрлі, мысалы бизнес бастап өзім мамам болып жүрген кезде,
Анау Акиматтан Нұротаннан кетіп қап, ренжіп, барып нөлден бастаған кезінде жаңағы мүсілім деген кісі болды ғой, айтып едім ғой. Сол кісілер қатты жаңағыдай не болды маған, басшы болды да. Ана жерлерім түзеді, мына жерінде оның жаңа партнер болды, сол кісі екеуі қатты, яғни менің анау қалыптасуыма сол кезде көмектесті да. Өйткені егер мен ойлаймын, сол кезде сол кісілер мені қинап, не істемеген де жаңағыдай, пісірмеген кезінде, мен одан кейін уже, мысалы, сізбен жұмыс жасай алмайтын едім, мысалы, иә. И вот өмірде көбінесе бізде сондай да, бір-екі жаңа бастығыммен қазір жұмыс жасағым келмейді менің дейді, мысалышы. Анау бастығыммен өзім ақ көтерілгім келеді дейді. Просто сен түсінші, сенің қазіргі сол бастығың наоборот сені көтеретін андай дамытатын адам да ол сеніші. Білесің, көбінесе сол, даже сенің бастығың сол бағанағы танысың сол болуы мүмкін да сеніңші. Мен айтайын ба? Менің өмірімде сол болған негізі. Есіме түсіп кетті. Сол мүсілім солар болмағанда, егер маған сол мүсілім мырза, ол қазақша түсінбейді. Түсінбей ма? Тинькофф деген ғой. Иә, орыс дамытқан сол кісілер болды, соның арқасында амал жоқ дамып кетті. Тура сол сияқты сіздер мысалы көбінесе адамдарды сырттан іздей береді да. Танысты, ненің барлығы. Қасында тұрға өзің бастығының өзі саған алғашқы сол адам болу мүмкін да сені қинағанның өзі. Қасында адам. Мен осы жерден есіме түсіп кетті, Асхат ағама. Осы жерден үлкен, ол кісі көреді, жақсы көреді өзі. Асхат ағам осы жерден үлкен рахмет айтқым келеді. Осы жерде отдельный құрмет, мына кісілердің бәрі, ол кісілердің бәрі құрметті, жақсы көреді. Жақсы көреміз сізге. Қараңыз, Асхат ағам менің қазір елшілікте жұмыс істейді. Қазір қарасам, мен танысым бар. Түркияда танысым бар. Мысал үшін танысым жоқ деп айта алмайсың. Осы жерде бір қызық затқа келе жатырмыз. Көп біз, мен мысал үшін немді біраз мәселемді шешуге көмектеседі. Там білмеймін, өткенде көрдік қой, мысал үшін Түркияда тамақ жейтін, тамақ кірмейтін жер болатын болса да мүмкіндік беріп, ашып берді. Түркияда қолым ұзын қарап отырсаң қазір. Бірақ Асхат мырза мені өмірімде қатты қинаған, мен өз өзімді жек көруге мәжбүрлеген и мені ол кісі сияқты прям болады ғой бүйтіп жақсы жағынан ше бір аға сияқты қысқан адам болмаған и ол кісіге қазір мен жақсы ол кісі мен де оны жақсы көремін ол кісі де мені жақсы көремін бірақ мен ең бірінші қадамдарымды қарасаңыз Асхат мырзаға мен жаңағы қалай не болғанын ең бірінші мен ол кісінің жаңағы элементарный майда шүйде тапсырмаларын орындағанымда ол кісі үшін мен там 100 адамның арасында біреу едім өзімен Жанат Жапаров деген красавчик кісі бар қазір Гарвардта оқиды Гарвардта танысым бар например мен сол кісімен біз Абрауылдан шыққанбыз сол кісі Стамбулдағы студенттердің басшысы болып жүрді кейін сол Америкаға кеткен кезде орнына осы жігіт болды ау деді өйткені неге менде Жанаттың кішігірім тапсырманы орындайтын көзде қандай еді үйді жинап қой шай жаса завтра жаса ол кісі завтра жақсы көретін и ең ешкім орындай алмайтын тапсырмасы баратын маған ғана сенетін үйдегі аквариум жуу деген шай ішу ісі иә ол келе жатыр әлі үйдегі аквариум жуу деген и сол жәкең маған өзі ойлаңызшы мен бір ауылдамыз ол менен 2 жас үлкен оны сен қатты түсініп білуіңіз мүмкін бір квартирада тұрамыз ғой жаңағы маған жәке маған қатты көмектеседі ол шай завтрак ішкен жақсы көретін болса мен завтрак маған тамақты үйретті тамақ пісіреді оның кейін шайды өзі ұнататын шайды үйретті турецкий шайды ше и мен шай жасауды үйрендім да не үшін оған шай пісір шай түрше пісіру деп айтады да жоқ та ше негізі шайды қайнату үшін шай жасап беру үшін и сол осындай бір элементарный нәрселерді дұрыс жасағаннан кейін маған жәкең алла разы болсын асекеңге айтты мынау что-то қуанышты көріңізші деп асекең мен жаңадан келген ол кісіде танымаймын да ол вообще ешқандай не жоқ единственный ұқсатын жерім қазақ өмірлік орбитамда мүлдем жоқ иә қазақ болды да болды ешқандай не жоқ сөйтті асекең маған майда шүйде жұмыстар береді ананы ұйымдастырып кел барып кел документтерді перевод да сканерден жасап кел деген жұмыстардан бастады и бір күні барсам не асекеңді неге шақырды консульствоға барып шай дайындадым да мен жәкеңнің маған көрсеткен шай жасау үлгісін жасап беремін қорапта қуанышынан кім істеді мынаны деді мен істедім дедім қойшы деді сол уақыттан бері асекең маған үлкен бір министр қонақ келетін болса шайды мен жасайтын болдым да одан кейін барып кішігірім переводтар майда шайды жасай алатынның арқасында мен көтерілдім дейсіз ғой иә мәке өткенде айттық қой қараңыз уақыт сен уақыт пен энергияңды сатып жіберсең осындай бірақ хотя бы шай жасау қабілет болатын болса сенің бір авторитетің болады да қуаныш сол кезде мен көп адамдар ойлайтын қуаныш шай ішеді екен ше шай ішеді деп ойлайтын бар ғой сосын бір күні неге айта берсе болған шығар асекеңнің отбасы неге кетті жазда каникул болды ғой қазақстанға қайтты да ол кісі бірақ жұмыс істей берді ол кісінің отпускі болған жоқ сөйтті жазда қуаныш енді ойлаңыз мәке қуаныш не істеп жатсың менде қазір жазда жұмысымды оқуым қатты біткен жоқ он кел давай біздің үйде жүре бер деді үйге шақырды уже үйіне кіргізді уже сөйтіп үйіне кірген кезде сөйтіп ойладым ғой о мен авторитетім көтеріліп кетті жоқ екен сөйтсе тапсырма ол қатты қиын емес үйді тазалау завтрак дайындау и шай қайнату қайтты ше енді кетіп қалған ғой жеңгеміз
И мен бір ай демей қойын, бір жарым апта ма, екі апта сол үйін там көлмен кіріп оша қалайсың, сіз барасың деш. Жоқ, сондай болды. Кей жаңағы ағамды осы киімін үтіктеп беретін едім. Отымен кіріп күлмен шығу деген. Е, сондай болды. Отымен кіріп күлмен шығу дейді ғой. Көлігін үтіктеп беретін едім, шайын жасап, тамағын істейтін, ол кісі таң қалатын еді, маған бүйтіп. И қазір одан кейін ол кісі уже кенеше маған уже басқа тапсырмалар берді, өмірде бірақ шынымен де көп нәрсе көмектесті. Айтайын деген нәрсем, иә, таныс бар қазір, Құдайға шүкір. Бірақ ол таныс та қолдан аспаннан түскен жоқ, ол танысты. Елдердің проблемасы қай жақтан туындайды? Осындай біреудің күлімен шығып отымен кіріп күлімен шығамай жүрген жасамай, отымен кіріп күлімен шыққан авторитетті алғысы келеді да. Білмеймін, осы бір қазақылықта мен айтамын ғой, біреуге аға болғың келсе, біреуге бірәшке болып үйрен депші. И осы жерде мен қатты бір көп адамдарды не қыламын да, анау бір хотя бір айтамын ғой, 3 жыл бойы ма, 1-2 жыл бойы біреудің қасында жүріп ағалығын алып соның айтқанын істеудің орнына, онда периодтар көп болған, бірақ алады да сразу жаңағыдай таныс болса, таныс болады сенде. Менде қазір Құдайға шүкір көп таныстарым бар, бірақ бәрін өйстіп қызмет жасаған кезде обязательно ол барып оның бір адамдар болуы мүмкін, артына сабынсыз кіріп жатырсың сен деген сияқты. Онда біз сондай нәрселер бар ғой. Ол қалай ол сен бірге сен қызмет жасамасаң, бірге сен не керек? Сенің қазір қара таныс қарашы, танысың жоқ, өзің айтып тұрғандай ақшаң жоқ. Өзің айтып тұрғандай яке шешеңнен қатты сөз бере алмайсың сен ше. Онда сенің единственный берер нәрсең қызмет қой. Сен қалай сен біреуге пайдалы бола аласың деші? Егер жоқ болса, онда іздеп осылай табуға болады дейсіз ғой, иә? Өзің қызметің арқылы бір нәрсеңді беріп жатқан жұмыстарды кішкентай нәрседен бастап. Қараңыз мына сіздің жаңа Мұслим мырзаға сізде міндетті түрде шай қайнату емес қой, міндетті түрде ондай жоқ қой. Жоқ, өткенде мысалы анда болатын. Олардың бір цехі болатын. Барып жексенбі күні кәдімгі барып, анау цехтан мебель тасайтынбыз анау ше. Мен жексенбі күні жұмыс істеп жатырмын, суббота күні жұмыс істеп жатырмын, вообще етпейтін. Ананың қасым жүре беретін мысалы ше. Қай жерге келдің? Жұмыстан жеренбейсің. Мүлдем, яғни қандай жұмыс айтады мысалы? Мен наоборот қай уақытқа шейін отырады, отыр десе отыра беремін мысалы да. Яғни толыққанды өзімді ана кісіге беру де. Иә. Сол кезде ғана мен өсе алатынымды түсіндім ғой. Құлан мырза, сізде болды ма ондай, болған жоқ па ондай период? Болды. Негізі сіздерге таңғалып отырмын, өйткені мен сіздерге жету үшін мен қатты бір неуверенный человек болдым да өзіммен. Сенімсіз адам да. Мен бір адамға барып сөйлей алмайтынмын. Сосын қолыма бір кітап іздедім кәдімгідей, нешеме адамдармен сөйлесе алмаймын деп. Өйткені мен адамдармен сөйлесуде менде проблема бар еді. Сосын Дейл Карнегидің кітабы бар ғой, как найти друга, да? Жоқ, как завоевать друзей и оказывать влияние на них деген сияқты. Сол кітапты оқығаннан кейін мен адамдармен сөйлесе бастадым. Бірақ менің сенімділігім барлығы толық ашылды ол Қуаныш мырзамен келген кезде, Қуаныш мырза сізге келген кезде. Өйткені мен мына нәрсені түсіндім, өзімді түсінген нәрсем. Негізі адамдар қарапайым, бай, первый сорт, ана онша емес деген адам болмайды негізі. Бәрі бірдей адам. Оның өзінің басында ғана сондай проблема бар да. То есть анау ой, анау осындай бай, мынау күшті деп. Өйткені неде бір кездесуде ме отқа Қуаныш мырзамен есімде, сол кезде бір адамдар келіп қалды, қай жақтан білмеймін. Мен дергізіп кеттім да бүйтіп. Өзіме өзім тұрып бүйтіп. Сол кезде Қуаныш мырза айтқаны бар еді да маған. Құлан дергізіп тұрсе нормально ғой бәрі. Олар да сен сияқты адам деген сияқты. Сол моменттен бастап мен өзімді уже сенімді ұстай бастадым да. Қандай адам келеді, мен сізді Құлан мырза ең бірінші келген кезінде енді сөйлесеміз ғой менші, мына кісінің сөйлей алмайды екен анау андай да, өзін жоп тұрған сияқты да, маған коммуникация нөл екен ғой деп сол кезде ұнатпай қалмын негізі Құлан мырзаны. Авторитет жоқ, авторитет жоқ. Иә, ол кезде деген кәдімгідей кейін уже Құлан мырза өзгерді. Маған шай дайындап несі үйренді ғой маке десең. Сол кейіннен уже ішім ашылды. Ең алғашқы кезде маған Құлан мырза мүлдем ұнамаған. Мына нәрсені айтқым келеді да, рас таныс болмаса көтерілу қиын маке, оны мойындау керек. Ол рас, бірақ ол сіз ойлағандай аспаннан түсетін таныс емес та ол. Yeah. Ол қандай таныстар? Мысал үшін қараңыздар, көп адамдардың кезінде ойлап жүрген кезде танысы бар адамдар ғана болашаққа оқиды деген болушы еді ғой. Менің таныс одноклассник біздің колледжде оқыған адамдарының жартысы демей қояйын, үштен бір бөлігі, ал көп бөлік ішінде әке шешесі мүлдем жағдайы жоқтар бар. Там өзінің үйін залық қой көрік қой, үйін залық қоймай туысқан үйін залық қойғандар бар. Енді ойлаңыз жағдай қандай, енді оза ішінде ол да бір кредитте или үй жоқ қой. Сондай қаншама адам болашақпен оқып келді. Иә, то есть как бы ол сондықтан да қандай таныс керек, кейде подсказка айтып жіберетін таныс керек, кейде жол сілтейтін таныс керек. Міндетті түрде саған тендер алып беретін біздің таныс деген әңгіме анау ғой, ол минимум ауданның әкімі ғой. Минимум ауданның әкімі болу керек те ол. Андай жиын жасауға бола ма сонда? Егер мысалы сен қазір қарапайым танысың жоқ болса, бірінші таныс табу керексің ба?
Жоқ, былай ғой, қошымызда нәрсеге қалай қарайсыздар? Америкада қараңызшы, Америкада мен көрді ғой, ана барып, білесіз ба, Америкада қараңыз. Юри Миллер, қазір ең үлкен Facebook-тың, Mail Group-тың кезінде болған Facebook-тың қазір көп деген инвестор. Инвестор, алғашқы инвесторы. Сол айтады ғой, Silicon Valley-нан өзінде таныс болмаса, то есть танымасаң, жұмыс жасамайсың, мен сізге айтайын ба, Америкада таныс болу прям нереально. Ең бірінші елден қоятын тапсырмасын, ешкім барып жұмыс тап демейді, ең бірінші барып сен нетворкинг жасат дейді. Нетворкинг сөйіне шыққан ғой. То есть сен ең бірінші құратын нәрсең сол жерде бір общинаға кір. Мысалы, мынандай болды ғой, мысалы, мен ең алғашқы мүсілмен жұмыс жасаған кезінде менде цель мынау болды. Ертең мен жұмысқа келдім, мүсілім любой моментте бірдеңе керек болса, ең сенімді адам мен болу керек деген цель қойдым. Есіме түсті кезде, жаңа есіме түсіп отыр да, что өткен мен біліп отырмын да, мен басқа сотрудниктермен сол жерде жүріп конкуренцияға түсе алмаймын, өйткені олар менен бірінші келген. Олардың уже осы салада уже тәжірибесі бар, бірақ мен ең сенімді адам болу керек, мен есіме түсіп отыр да. И сол кезде сол цельді қойдым да, ертең мысалы біреудің жұмысы, мысалы жаңағы жұмыстан шығып қалады, бөлім басшысы болсын, несі болсын, сол кезде мені қою керек деп ойладым сол кезде. Сол үшін мен ау күні-түні жаңағы жексенбі демейсің, любой моментте жұмыс жасайсың, чтобы ана өзің доверие, сенімділік қой, былай айтқан кезде ше. Қараңызшы, элементарно. Сізді Асекеңе мысалы сенімділік тудырып не істемесең, жоқ, мен солай айтқым келіп тұр қош мырза. Андай сенімділік тудырып барып таныс болған жақсы да, мынандай таныстар бар да, өзіме де хабарласады. Ну, ұмытып кеткенсің, туысқаның біреудің бір нәрсесі звондап тұрып, ана танысын іздеп тұрса біртүрлі болып қалады ғой. Ол қараңыз. Дұрыс иә, сені ұсына алатындай таныс болу керек. Сондай таныс болу керек. Вебті солай жасайықшы. Иә, егер сен ертең ол бір жерге бір жоба шығып қалды мысалы, иә, аяқ астында бәрімізде бар ғой. Мысалы, сол моментте маркетолог керек болып қалды. Мен бір досым айтса, мәке, маркетолог керек, мынандай маман мына жаққа жақсы қызмет шығып тұр десе, сразу ойланасың, кім бар еді дейсің. Сол кезде сен есіне бірінші сұрақ қараңыз, мәке, қазір біздің компанияда көтерілген адамдарды қазір қарайық. Иә. Аттарын айтсақ болады, айтпасақ болады, разница жоқ. Қараңыз, қазір Нұрбол мырза. Иә. Нұрбол мырза сізге кім болып келді? Көмекші. Көмекші болып келді. Айлығы өте төмен. 100 мың теңге. 100 мың теңге. 80 мың ба? 80 мың, 80 мың. Иә, өте төмен. Бір рет ол кезде оның тәжірибесі бар. Бірнеше компанияны жүргізіп келген. Өзі нарықтан ақша тауып жүрген ақшасынан әлдеқайда төмен ақша келді. Сөйтті де, немен айналысты басында? Ол жай ғана әшейін кітап перевод тауып бастады. Ана неден материалдарды әртүрлі. Сіз не оны алдыңыз ба, ке? Жұмысқа не көмекші болып алдыңыз оны? Өйткені маған қосымша әртүрлі материалдарды мысалы не істегенге арасында болады, мысалы бір тақырыптар ағылшынша болады. Соны студенттерге мысалы көріп қалдым да, оқып жатамын да, и соны Нұрболға жіберемін, Нұреке мынаны қара да, перевод тауып қойшы, ертең студенттерге бергенге деймін да. Ойлаңызшы, сонда сіздің получается Нұрбол, сіздің Нұрбол мырза, сіздің сол кездегі әшейін 20-шы, может 30-шы жұмысыңызды орындау үшін алынған ғой, иә, ол өмірдің сразу главный рейге. Компанияға мүлдем қатысы жоқ адам, ол неге ше? Компанияң жақ жұмыс жүріп жатыр. Өз қалтаңыздан төлеп жатсыз, ақша. Оған дополнительно жүрген менің анау қосымша 1-2 жұмыс арналған мүлдем. Химический сияқты жұмыс қосымша. Қатты маңыз жоқ жұмыстар ғой. Ол жұмыс болмай қалса да талқымайды ешкім ше. Ол жұмыста маңызы да жоқ. Сол жұмысты алды, жұмысын жақсы істеді. Сосын кейін жайлап бізге копирайтер болып келе бастады. Одан кейін барып, бұл есімде Нұрбол, менің Нұрбол мырза менің қашан полезеріме келді, когда ол кісі бөлім басшысы болды. Жоқ, ол кісі email цепочка жасау алатын болған кезде. Өйткені ол кезде біздің екінші адам, маған өзі Батыс ханым, вообще мен болмайтын бір жұмысымды істеп жүрген адам өзі ше, тоже. Сол кезде email керек болды, соны Мәкеннен сұрап едім, Нұрбол мырза істей алады деді. Сөйтіп там Батыс ханым таныстырып, жай-жай, то есть қарап отсам, 30-шы жұмысты жақсы істегеннен кейін уже ол қазір бізде там уже кәдімгідей біздің уже не да бөлім басшысы. Бөлім басшысы да кәдімгі. Ең маңызды бөлімдердің бірі. Ең маңызды бөлімдердің басшысы да қазір там біздің Мазира ханым да сондай тұрады сондай. То есть кез келген адам төмендегі неге келгенде мынандай нәрсені айтуға болады, айтқым келеді да. Иә, сіз қазір анау адамның ближе к телу дейді ғой. Ол адамның сенің қазір шешім қабылдау барысында, тем более жұмыста маған мынау маңызды дейтін. Жеке өмірінде емес, жұмыста да важно. Өйткені мынандай болатын. Мысалы, тоже Асекең болған кезде қараймын. Мен оны қайта анау көп жерде жеке жағдайларын жасап жүрсем де жұмыста авторитет болған адам мені перебивать етіп тастайтын, потому что ол енді жұмыс қой. И маған сондай қызық болды, мен жұмыс жағын араласу кейін ең қиын переход осы жерде. Анау адам саған бір не қысқа форма береді ғой, так мынау шай жасайды дегенше. И бұған мынау жақсы аналитика жасайды деген нәрсені алу үшін қиын да, оған өту қиыншы переходшы. И мен сұрадым, Асекеңнен істеп берейін, ана көрейін деп. Сөйтіп маған әшейін болмайтын бір спорт хабарларына бір болмайтын нәрселерді маған бір перевод етіп бер депші. Қарадым, өзі көрді, так маған қарады да, помню, одан кейін барып ең маңызды қатты-қатты уже тақырыптарда аналитика жазуға мүмкіндік ашты сол кезде ше. То есть сен қазір иә қалап түсініп тұрсың, қалап тұрсың, адамның жұмысындағы бірінші екінші болғың келетін, үшінші болғың келеді, бірақ сен анау 30-шы жұмысты дұрыс істемесең
То есть ол саған ол үшін маңызды емес жұмысты саған өте қатты маңызды сияқты системат болсаң, ана сен сенділік туды тудырмайды. Өйткені танымайсың сонда, нан системаға адам, өлесің ғой, кемшіккен дұрыс жасамаған адам, қойсаш дейсің ғой, мен қалай еттім. Дұрыс па, өлесің ғой. Бірақ ол жерде жаңа бір үлкен жұмыс істегісі келіп жүр ғой бірден. Иә, иә. Сіздің ана бір күшіңіз бар еді ғой, мысалы, маман, ана талаптар бойынша Fortune 500 дегіші. Яғни жақсы маман өз-өзінің инициативность жаңа танытуы керек, жаңа басқаға беруді ойлау керек деген бір түсінігіңіз бар еді ғой. Жоқ, не ғой? Менеджментте. Иә, менеджментте анадай үш кезең бар деп саналады ғой. Топ менеджмент, енді ол жаңағы компанияның басшылары, одан кейін жаңа middle менеджмент, bottom дейді ғой. Немесе бұлар бүйтіп бөлу керек еді. Көк жағалылар, ақ жағалылар, алтын жағалылар деген сияқты бөліп отырады. Үш иерархиясы ғой. Сол жерде не айтады? Не бізде компьютерде симуляция істеген кезіміз ғой МГУ-да. Адамдарды компьютерге кіргізесің де, сосын олардың әрқайсына әртүрлі скилл бересің. Әртүрлі қабілеттер, әртүрлі сипат береміз. Кісінің кім өсетінін қараймыз да. Сосын үнемі бір зат шығып отырды да. Екі сипатқа сай келген адам үнемі өседі. Яғни бағана қарапайымдан қарапайым емес бола бастайды ғой. Егер сип айқындалған кезде. Екі сипат ол қандай? Біріншісі артық істей алу. Экстра дейді да. Яғни мысалы там 10 клиент алып кел десе, 11 ақ келе алу ғой. Қарапайым мысалы білмеймін, 20-20 жасай десе, 21 жасай алу да. Бізде байқайсың мысалы қарапайым, мен университетте сабақ берген кезде мысалы 200 сөзден тұратын шығарма жазсаң, 200 сөз қылып әкеп береді да, 200-ден асуға болмайды. Сол сияқты да, яғни артық істей алу. Екіншісі құрбандыққа бара алу. Осы ең қиыны сияқты. Құрбандыққа бару 3 саттан тұрады екен, жеке уақытыңды, ақшаңды, қарым-қатынасты. Отбасы ма? Міндетті түрде отбасы емес, мысалы анандай болуы мүмкін да. Бүгін кешке жаңағы мәкенің кейсіндегі сияқты бір тапсырманы орындау керек, жаңағы Мүсілім мырзаның сол күн кешке бір досының туған күні да. Осындай құрбандықтарды бара алу да. Осы сипат осы жерде ана кейбіреулер болады жаңағы сен жұмысыңды жауапкершілікпен істеу, тиянақты істеу ол априори кіріп тұр. Яғни одан жоғарғы мына заттар болған кезде сен өседі екенсің да. Ана заттар керек не үшін? Жұмысыңды сақтап қалу үшін ғана ғой негізі. Бізде андай да, сен негізі жақсы жұмыс істесең сен өсіру керек деп ойлап қойды. Өте әкім қартазыласа мықты деген сияқты ғой. Иә, оның жұмысы ғой бірақ. Жоқ, мысалы анау құрбандық демекші, есіңізде ма? Верс ашқан кезде ана аренда алып едім ғой неше. И сөйтіп мысалы маған андай болды. Қуаныш мырза енді ол кезде бізден мен үлкен кәсіпкер, анау мынау енді бұл кісі ментор болып жүр. И ойладым қазір егер мен мына жобаңа до конца апармасам Версусты, ол кезде мен точно Қуаныш мырзаға жұмыс істей алмайтынымды түсіндім да. И сөйтем де ана жоба жабылып отыр уже, ақша келмейді. И ана жобаны мерс жабамыз дегеннен кейін дәретхананы бұзып тастағанбыз. Ана бытшын шығарып тастағанбыз ғой, ана помещениені ше. И оны да үйреніп, соғуды үйренбей қалған кез ғой. Иә, сөйтіп ішіне ремонт жасаймыз деп, сол бойы қалып қалды, ақша жетпей қалды ары қарай. Сөйтіп Қуаныш мырза бір күн келеді, ана верс жабамыз дейді. Жабайын, жарайды, без проблем, жабу жағын проблема жоқ. Бірақ ананың ақшасын не істейміз ғой, несін шығаш? Помещениені ше. Ол жерде миллион бір деңге теңге тұр да. Қайтадан ремонттың бәрін орнына алып келу керек, туалетін қайтадан орнына қою керек, ананы. Ау, ақша жоқ. Сол кезде қарасам Қуаныш мырза Астанада ресторан ашып жатыр, жаңағы ми ашып жатыр да, қой мен осы жерде өзім справиться ету керекпін дедім да, и өзім атыма кредит алдым да, сөйтіп барып ананың бәрін жаптым жаңағы бәрін. Сол кезде қаттан қалған мәкенге ше, ойладым ғой, мәкең өз алдын алып жатқан кезде зачем деп ше, мә не істеп жатыр мына кісі деп. И соны шешем, сөйтеді да Қуаныш мырза Румиға не ұсынады қызмет істегенде, иә, Руми академия, мәке анау мынау мына жаққа кел, сөйтіп. И сол кезде ойладым, мысалы шынымен адам өзін жаңағы құрбандыққа осылай керек жерінде мысалы өзінің репутациясы үшін жаңа не үшін қарыз алып болсын, амалын тауып болсын шеше алмасам, мен точно келесі уровеньге өте алмайтын едім да, мысалы. Мәкең қараймында айтамын, так мәке қанша ақша керек десе дейм ғой, жүріп тұрғанға мынанша ақша дейді, сосын жаңағы айтады, ана қалай жаптыңыз деймін, сосын кредит алдым, қанша теңге дейді. Примерно қарайсың ғой, мынанша уақыт жабатын деп сверху айтамын, мәке пока енді ол кәсіпкер ғой, өзі істеп жүрген, мен пока сіз осы айлыққа жүре тұрыңыз, не істеймін, пока жүріңіз деймін, осы жерде болды. Белгісіз не болатын, просто жүре беріңіз, осы жерде болды, көреміз деген сияқты. Иә. То есть қараңыздар, мына айтқым келеді да, таныссыз болмайды. Құдай тағала бізді коммуникация үшін даже айтады ғой, намаз оқыған кезде жамағатпен оқыған намаздың жалғыз өзі оқығанына қарағанда там 28 есе сауабы көп дегеннің өзі бізді коммуникацияға апарып тұр. Нетворкқа. Иә. Андай оншалық таныстық емес, а? Иә, ой, конечно, ол ажизне по жизни андай бір. Өтірік таныс. Қойда бір рет көргем, бір рет селфи түскем деген ше. Әй, ГАИ шешетін таныс емес, а? Иә, ГАИ ол емес, ол. А, вот ГАИ шешетін таныс қой жаңа. Иә, ондай таныс емес. Мынандай таныс. Сенің, иә, сенің өсетініңе жол көрсететін негізгі, мен ойлаймын, көбісі байқамайды. Көбісі байқамайды. И оны да қышып құндылық ретінде де алмайды. Мысалы үшін жол көрсету деген нәрсені ше. Жол көрсету ең төмен жақта тұрады. Мысалы үшін бізде ақша берсе, о, авторитет. То есть бұл жақсы таныс. Доллар жұмсалып берсе, жақсы таныс. Больницадан орын тауып берсе, врач шешіп берсе, жақсы таныс. ГАИ шешіп берсе, жақсы таныс. Садиктің орын алып берсе деген сияқты. То есть саған какой-то сенің проблемаңды шешіп берсе физически, бұл жақсы таныс. Сенің орныңа. Иә, сенің орныңа. Бұл жақсы таныс.
Ал бірақ саған жол көрсететін таныс, ол вообще авторитет емес. Кеңес беретін, ба? Иә, кеңес беретін, так, давай сен мына кітапты емес, мына кітапты оқы. Болмаса мына университетке оқымай қой, мына университетті оқы. Так, аштап қойшы. Проблеманы өзіңе шеш. Лаблай, істеп көрші, бе. Проблеманы өзіңе шештіретін, саған жол көрсететін таныс, саған авторитет емес. Ал бірақ ең сорақысы осы в кавычках таныстар саған көмектеседі, енді өміріңді қаржылық болсын да, и құндылығы жағынан сен байытады. Мен келсем Қуаныш мырзаға, өйткені Қуаныш мырзаның мен коучинг сатып алған кезде менде тура осындай ой болды. Мен қазір ол ақшаға тек қана соны емес, мен Қуаныш мырзамен дос немесе партнер болғым келді, сол орындалды да уже. Иә. Сондықтан жаңағы кейде болады, мысалы қарызды, мысалы айталық 120 мың теңге қарызы бар, 150 мың теңге қарызы бар, кейде болады, келіп тұрады. Сосын ана қараймында оның басында көріп тұрмын, что ол 150 мың теңге мен бере салып жаба салған. Сам мен оған қазір авторитет болайын деп тұрмын да. Қысқа мерзім шешім. Иә. Ол енді ол қарызының пайда болуы да оның осы уақытқа дейін ақшамен қарым қатынасының авария екенін көрсетіші ғой. Енді жоспарлай ма оның көрсеткіші. И мен қазір 150 мың теңге бере салсам, ол разница жоқ, ол 15 миллион теңге ма, вообще разница жоқ. Неғұрлым көп сумма, соғұрлым ол ақша санамайды деген сол авария ғой. Ол ойлайды, что проблема шешіледі деп. А жоқ, оның негізгі ақшасының жетпей қалуының себебін шешпесе, оны мен қазір 150 мың теңге, 200 мың теңге беремін ғой, қараңыз. Ол екінші рет қайтара алмайды, скорее всего. Ол не болды, мені қашады. Ал менің оған 20 миллиондық, 30 миллиондық кеңес алу мүмкіндігінен 150 мың теңге айырылып қалады да ол үшін. Түйін, басым көпшілік адамға қармақ керек емес, балық керек. Иә, балықты өзің бересің, авторитет. И соған айтсаң, так, қара, былай істе, онда қазір официант болып кіре тұр пока. Осы жерде сен находныңа ақша тап, сөйтіп параллельно мына оқуды оқы, сөйтіп. То есть, в принципе, ол 3-4 айда, 5-6 айда ол ақшасынан өзі құтылады, бірақ онымен қосы не болады? Ақшаға деген көз қарым қатынасы, и ол қарызға қайтып келмейтіндей мүмкіндігі болады оған шы. То есть, осы бір тонкостьті біз кейде жоғалтып аламыз. Не қой, бұл кәдімгі, егер дағды қабілет түрінде айтатын болсақ, бұл жоспарлай алу қабілет қой, ұзақ мерзімді жоспарлай алу. Менде кәдімгі мысал болды, қой, айта салайыншы, жақында ғана болды осы. Енді менен 1 миллион теңге қарызға сұрап тұр бір досым. Енді мен де жаңағы сіз сияқты енді лучше былай істесей деп кәдімгі айтып тұрмын да, осы шешімін айтып тұрмын, бірақ ана жерде ана жігіт маған ренжігендей болды да. Бірақ шынымен жаңағы 1 миллион берсем мен авторитетім болады енді мағушы. Иә, и бірақ пайдасы жоқ та, кейде 1 миллион да керек емес болуы мүмкін. Иә, ол анау шеке ғой. Жоқ, ол құтылады содан, қайтадан қарызға кіре береді ол. Қуаныш мырзаның несіне келісемін да, себебі сен бағанағы сияқты ұзақ жоспарлау дейміз ба, немесе ұзаққа шабалу деген бар ғой, мысалы. Сенің бағанағы ең алғашқы жұмыс берушің, ол сенің келесі этапқа өтетін өткендегі сіздің шлагбаумыңыз ғой, мысалы. Мен қазір мысалы ойлаймын да, мүсілім болсын, одан кейін тағы бір-екі бастықтарым бар. Қазір любойына барсам, маған олар сенеді. Мысалы да, өйткені мен любой жерден кеткен кезде мүмкіндігінше репутацияны сақтап, саған сенімді адам ретіндегі көзқараспен қалатындығы қып кету да. Вот осы жердегі ең қиын нәрсе. Ең қызығы менің ең алғашқы бизнесімді ашуға көмектескен сол мүсілім ғой. Ойбай. Иә. Ана бокс клуб бар ғой, ең алғаш ашқан бокс клуб. Айтып беріңізші, қатты бір тонкий мәселе бар ғой. Осы жердегі анау бокс клуб бекерге тұрған, ол мүсілімнің компаниясындағы ана басшысының неседі да, помещениесі. Ол біраз уақыттан бері тұрды, и мен барып айттым да, мүсілім мырза, мынандай мен уже бірінші жылдың қазыңыз істедім, өсетін уақыт келген сияқты маған. Вот сіздің адал істедім ғой несі бойынша. Иә, әрине ол жағынан сөз жоқ. Маған бір көмек көбіңіз керек. Ана спорт клуб бекерге тұр, несіменші. Давайте мен соны жүргізіп көрейін. Бірақ менің ақшам жоқ. Бірақ мен одан кейін айдың соңында сізге беремін десеңші. Енді ол көріп жүрді, не істеп жүрді, содан кейін барып берді да маған бірнеше неден кейінші. Тура сол сияқты қазіргі сізді өзіңіздің істеп жатқан орындағы бастығыңыздың рөлін көбісі ескере бермейді. Оған бастық жаман адам бай деп қарайды да жаңағышы. Ал егер бірақ парадигма. Бірақ сен оған жаңағыдай дұрыс подход тауып, соның айтып отқан нәрсесін істеп, жақындап, сенімді адамдар қатарына кірсең, окружениесі ол көп емес. Саған ол адамның любой бастықтың одан да үлкен ана мықты танысы бар да, саған ұсынады, басқа кәсіпкерге ұсынады, сөйтіп көтерілу мүмкіндігі бар ғой. Абайда айтпаса болмайды, адал бол байтап, адам бол малтап, қуансаң қуан сол кезде. То есть адал бол байтап дегені, бай деген сөз әрдайым айтамыз ғой, ол ментор, ол ұстаз, қара, ұстаз, ол сенің басшың, разница жоқ. Адал бол деген сөз, оның жұмысына адал бол, сөзіне адал бол, сөзіне берік бол, басқа біреуді там бір екі үшіге секірме деген мағына білдіреді, бірақ неде бір ремарка ретінде айтқым келеді, бүкіл басшы ондай ма? Жоқ. Бүкіл басшы ондай ма? Ондай жоқ. Бірақ бұл схеманы жұмыс істемейді деген емес, жұмыс істемейді деген сөз емес. Мысалы үшін айталық, сіздің басшыңыз сізді айталық, ол тек қана бағаламайды сіздің ойыңызша. Бірақ бұл жерде бірінші сұрақты басшыңа қоймайсыз, өзіңіз қоясыз. Өзіңе қоясыз. Сіз овер дейді ғой жаңағыдай, қосымша нәтиже беріп жатсыз ба? Екіншісі,
сіз жертва жасап атсыз ба? Үшіншісі момент бар, бүйерде өте маңызды момент, ол презентация жасай алуы да, өзіңдікін. Презентация деген қалай болады? Ол қолмен ұстап, көзбен көретін өзгерістер. Былы, стала. Мысал үшін айталық, ол кісінің сайты жоғы да, сұрамай-ақ өзің сайт жасап қойсаң, қараңыз. Өткен бұл сұрасын сайт жоғы, мені домен алып қойдым. Бұл үшім деген жазады ғой, мені қараңызға сайт жасадым. Ох, ой, надем екен. Все, жоғы да, бар болды. Болмаса, каталог жыртылып кеткен жаман еді. Мені жақсына кеп, мені шығарып көрдім, то есть қолмен ұстайтын нәрселер. Болмаса, нәр кіреді, суретке түсірсеңіз болады, мені тазалап қойдым. То есть бұл осындай өмір неде, ол кісімен жаңа бұл астала дейді, бұл астала дейді, жаңа болса көп болған сайын, әрбір осындай өзгеріс қолмен көріп, көзбен ұстайтын өте маңызды нәрсе. Ол сізге абырой береді. Автоматом сізге алдындағы жоқ ресурсты ашып бере береді. Бұл әдетте 99% кілтті ашады. Любой басшының алдына кілтті ашады. Ол болмаса, сізге жақсы істеп жатқан болсаңыз, оның досы, танысы, басқа-басқа, в принципе, ол уже не қылады. Как минимум жұмысқа тұрған кезде басқа жаға портфолио болып көрінеді. Айтамыз. Бір HR-ның анекдоты есіме түсіп кетті. Мысалдар, жас кезімде есіме түсіп кетті ғой. Жаңағы бұсылдың компаниясы, мен охранник болып бардым ғой. Ойбай. Жоқ, ол жерде ше. Сіз ашылып отырсыз ғой, не ойлайсыз? Нұр Отан мен неден кейін мен көңілім қалып қалды ғой ана жақтан ше. Қай жақтан? Өйткені Нұр Отан мен билік акиматтан ше. Жұмысқа несеткізбей қойды, қиын болып кетті ана жер. Алам деді, ана резервке қойып қойды, сөйтті бүйтіп көңілім қалды. Бәрі нөлден бастайды. Охранник болып бардым ғой. Напомню. Ол кезде сізде магистрантсыз. Магистрант магистранттың екінші курсындамын. Екінші жылы. Бірінші жылын бітіргем. Сол жерде оқып жүріп, жазғы каникулда уже мен ойлап отырмын, өйткені бакалавр өткеннен кейін жұмыс іздеймін деп акиматқа барып болмай қалды. Енді магистратура оқып жүріп, охранник болып барамын. Сіз КазГУ-дың саясаттану маманы. Саясаттану мамандығын. Я бакалаврды бітіремін. Қызылға бітіремін. Қызылға бітіресіз. Білімнің деңгейін айтып отырмын. Сөйтіп тағы да магистратураға түсесіз. Магистратура оқып, осында біліміңіз бар кезде сіз бардыңыз да. Охранаға бардыңыз ба? Охрана болып бардым. Сөйтемін да, сөйтіп охрана болып отқан кезде күнде енді отырасың ана жерде кітап оқимын. Бірақ мен басқа охранниктерден нем, артықшылығым мен уақытылы келіп, ешкіммен ешқандай конфликт жоқ, несімен ше. Ал ол кезде бастық жаңағы мүсілім. Сөйтіп жаңағы кітап оқып отырамын, не істеп отырамын, ешқашан не естімеймін да, жаңағы киім таптаза үнемі. И сөйтіп бір күн жаңағы мүсілім айтады, жаңағы төрт айдан кейін мен шығамын деп бардым ғой. Сол кезде сол айтты ғой, есіме түсті да, сен көрдім, үнемі кітап оқып отырасың, жұмысың несі бойынша, давай бізге көмекші болып келсе деді маған. Сөйтемін де мен не істедім деп ойлайсыз ең бірінші? Білмеймін. Айтыңызшы, не істеп ойлайсыз? Шай істеп беріңізші. Помощник директора деген кітап сатып аламын барып. Ойбай! Мынандай кішкене төрт бұрыш кітап бар. Илон Маск сияқты деген. Помощник директора деген кітап сатып аламын да, анау көмекші болып отырмын, ананшы не істеу керек помощникші? Бәрі несі бойынша уже ал дайындаламын анаған. Әлі ақырында болып жүрмін. Анаған келесің деп айтып қойған ғой, бірден кіре салмайсың мысалышы. Келесі айдан бастайсың деді, без проблемамен барамын жаңағы помощник охрана не істеу, ана директора не істеу керек несін бәрін жазып алып, сол жерде тағы екі жыл жұмыс істеп, ең үлкен неге шығамын да жаңағы жұмысымды қолдасын. Қуанып отырмын, мен көмекшім қарап отқан шығармын, қуанып отырмын. Ана Илон Масктан сұрайды ғой, сен мамандығың сай келмейді жаңағы, қалай сен ракета ұшырып жатсың, қалай электрокар жасап жатсың десе, екі ақ зат дейді да. Кітап оқимын десең, орта іздеймін дейді да. Сол сияқты тұр ғой мәкең. Анекдот. Анекдот мынандай да. Кадрдың HR менеджменті үш түрлі кадр болады дейді. Біреу андай бәрі жек көретін, бірақ бәрінде сол кадр жүреді осында. Мысалы айтады, мына жерді қабырғаны көкке бояп қой дейсің, ол атта білмеймін, жа боямайды ше. Мүлдем басқа бір айтқан затыңды бүлдіретін адам болады, немесе мүлдем істемейтін адам болады, бұл екіншісі. Екіншісі болады дейді, ана көкке боя дейсің, ол бояйды. Яғни анау көкке боя деген сөз боямайды, мысалы, айтқан істейді да. Бұндай тапса адамдар кәдімгі қуанады ше. Сосын үшінші бір адам болады дейді, ол сен ойланасың да, мен осы жерді бір көкке бояу керек деп айтпайсың, жай ғана ойлайсың, ана бояп қояды дейді да. Яғни бір болжай алатын бір ананың бір жаңағы қажеттіліктерін бір нені байқап алдын ала алатын адам. Мен бір зерттеу бөлісейінші. Осыдан бірнеше анекдоттың соны зерттеу болып кетті ма? Қай жерінде күлу керек еді айтып қойсаңшы, бізде күлек құрсын бар ғой. Күле керек па? Давай мәге жігіттер дейді. HR-ның анекдоты сондай ғой. Айтады ғой, өте күлмеңдерші дейді ғой. Құламасын ақ бөтіп күлесіз. Анекдот айтамын деді ғой, айтқалы кіре алмай қалдық қой. Мен дайындалып отырмын ғой уже. Табанымды қытықтап бар ғой өзім ше. Анекдот емес. Ой ба, мына сурет шығару керек, мына шығардық қана. Мен көріп отырмын, мына шығып тұр. Сотрудник охраны дейді. Ой ба. Бизнес центр орда басы. Бізде көрейікші. Сотрудник охраны. Охрана деп тұр ғой. Айтыңыз деді ол. Айтады. Осыдан бірнеше уақыт бұрын инстаграмда неде мына бір танымал болды, балаға бір тәтті беріп қойып, жаңағы мен қазір келемін деп ше. Негізі ол кәдімгі үлкен зерттеулердің бірі ғой, 50 жылға созылған зерттеу. Ол челлендж емес қой, білесіз ғой. Жоқ, енді аты солай аталады, машмалоу челлендж деп, негізі машмалоу тест деп аталады. Бірақ идеясы қандай еді? Балаларды тестілеу, яғни балалар жинайды, жаңа тесттен өткізеді, сүйін жаңағы бала жеп қойды, жеп қоймады, соған ғана қарайды. Ол тест өте көп түрде өткізілген, бірақ қызығы
жемеген балалар бар ғой. Яғни күталған, сабыр еткен, қазірдің біреу екеу болады дегенді күткен адамдар ше? Яғни бір болашақтағы бір неге қазіргіні қанағат етпей. Сол адамдардың өмірін қарайды ғой. Сөйтсе сол кезде кішкентай кезінде бала күнінде шыдай алған балалар басым көпшілігі жетістікке жеткен екен де. Сонда мынандай бір түйінге келеді олар. Ана шыдай алу заты, яғни бүгінгі затта мен ана бізде қазір көбімізде көп зат жоқ қой. Мысалы біреуде үй жоқ, біреуде машина жоқ, біреуде білмеймін, әйел жоқ деген сияқты. Сонда ана шыдай алу, ертең ол нәтиже болатындығын күте алу, сол кезде ана не береді екен де, кілтті факторлардың бірі екен де. А біз керісінше андай ғой, қазір білмеймін, Инстаграммен ба, қазір жұмыс тапшы бересің да? Инстаграммен ба, кредитпен ба, андай жоқ затты барып көрсетеміз де, сонымен қанағат етеміз де, бірден болған қалаймыз. Мен Асада, Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы, Аса деген ауыл бар, 15 мың халқы бар, сол жерде жатамын. Бірақ оқитын нәрселерін айтып берейін сіздерге. Forbes, GQ журналы ше. Қай жылдары ол? Men's Health 2012. Ана бір неңіз бар еді ғой? 2011 ме? Теңіздің досы бір, ана бірден оқып отырмын дейтін ше. Делкердің кітабы ғой? Жоқ, атын не қылатын ше? Қай жылдары ойлайсыз сонда? Енді ол 2000, ол кезде 2004 пе? Сол кітапты оқыс па? Де, Делкердің кітабы оқып өткен ғой, досы ше. Ладно, сөйтіп айтам. Оқитын журналдарын қараңыз. Men's Health, GQ, Esquire, Forbes, Россия, ол кезде жоқ. Сол кезде Жамбыл облысында 5-6 баш тұрып келеді екен, неден ше, әрқайсысына ше, енді сатылмайды ғой Жамбыл облысынан. Соның біреуін барып мен ең бір сатып алатын бір ғой, барып сатып алатын, қымбат тұрады. Таразан бар болатын. Таразан, мен аса тұрамын ғой, таразан жүремін ғой бірақ енді. Сатып аламын. И менде, шынымен устойчивый не болатын, сенім болатын, менде осылардың бәрі болады деген сияқты. Жаңағы бір Forbes-та адамдар маған құсқымды келтірмейтін, керісінше наоборот көргім келіп ұмтылуға итермелейтін сізге несі бойынша яғни айрендер ретінде болашақта да мысалы қазақ Forbes Қазақстан шықты ма мысалы мен Forbes Қазақстанның бірінші несінде там Жұмабек деген мырза бар сол кісі шыққан мен Forbes-тың бірінші қандай нелері бар содан кейін барып до того Forbes оқығамын мәке мен Forbes-тың редакторына сендерге мынау жетпейді деп айтамын ғой сөйтіп жаза аламын мен қазір енді көрсетпей ақ қояйын до того значительность қандай жерде ше бірақ ештеңке жоқ кейін қарап отырсам ақпараттық кеңістік береді деп отыр. Қарап отырсам ана жерде, қарап отырсам кейін көп болып. Бірақ ақшаң жоқ. Мүлдем енді қалай қараңызшы. Енді мен ешқашан да бір кедей болып жүрген бүйтіп андай бір жағдай жоқ болып жүрген кезім болмаған ше. Өйткені неге айтайын, бірақ бұл относительно нәрсе ғой. Мысалы үшін 68 мың деген мұғалімдік айлығым болды ма? Мұғалімдік айлығым жетпеді. Сөйтіп қосымша там стройка, одан кейін барып жаңағы консультация какой-то енді сондай нәрселерді консультация болғанда бір барып кел шауып кел сондай жұмыстарды істеуден мына жаққа қашпайтын едім бірақ жағдайым енді қалай деп айтсақ болады ол жағдай маған кедей болып көрінді иә бір көп адамға қызығатын шығар ол жағдайға ш бірақ ішімде менде сондай болды енді жаңағы асада жатқаныма қарағанда яғни осы әдемі айтып отырсыз екінші тақырыпқа келді дегенде бағана біріншісі қосам бола ма бұл таныс жоқ енді жоспар деген келді айтсаңызшы жоспар деген осы өте маңызды нәрсе қараңыздар Марғұлан ағамен бірге вообщем экспедиция оңтүстікке экспедиция жасайтын болып сол Марғұлан аға шешті номад эксплорер аясында сосын мені сол қосты өйткені Жамбыл облысында болғаннан кейін Жамбыл облысы өтетін болғаннан кейін қосты группасына сонда Марғұлан аға ол жерде болып көргеннен кейін бірнеше рет барып көргеннен кейін мың адамның жүретін маршрутын өзі отырып сіз до конца сізді мына жерін өтеміз до конца автобус істемей өйткені көпір тар мына жерде так жол онша емес мына жақтың так тамақ ішетін жері жоқ мына жерде светі жоқ мына жерде сай там тұра алмайды деген нюанстардың бәрін Марғұлан аға жалпы зерттеді и тағы бір рет барып көрді мына нәрсені айтқым келіп отыр да ұзақ мерзімге жоспарлау әдетте өте қиын сол үшін одан адамдар жоқ көп адамдар жоспар қиын да оңай нәрсе емес ол болса жаңағы бәрінде болатын еді ғой бірақ осы үлкен мерзімгі жоспарды әдетте сенен ол жолды өтіп кеткен адам оңай істейді то есть саған қиын болған ол өзі де ұзақ мерзімді жоспарлай алмауы мүмкін ол адамның өзі бірақ сен жүрейін деп жатқан жолды ол өтіп кеткеннен кейін ол саған айтып бере алады так мына жерде керек жоқ мына жерде былай мына жерде былай деген яма бар деп мына жерде яма бар анау бар деген сияқты а бұл жерде сенің ақыры жоқ болатын болса машинаң жүрмейсіз жатса бірін прицепіне ілінесің ғой сен сол сияқты сен ана адамның просто айтқаны істей салу керек әрине бұл жерде көптеген моральдық ережелерді сақтау шартымен ұрлыққа апармаса сені қылмысқа апармаса болмаса жаңағыдай жаман нәрселерге денсаулыққа зиян нәрселерге апармаса құмар ойынға басқа нәрсеге апармаса қалған нәрселердің бәріне көруге болады менің кезімде сөйтіп жаңағы осы принциппен асхат мырза сияқты принциптермен басқа бір кісіге артынан ерген кезім болған енді таразда жүрген кезде анау кісі өкінішке орай сондай бір жаңағы бір саунаның темасы там бір какой то бір движенияларға кетіп бара жатқанымды сезінді көрдім да сосын мен бірден бас тарттым неге өйткені и так ислам айтып қойған мынау болмайды мынау болмайды мынау болмайды деп уже қайтасың бірақ перспективасы жақсы болып көрінген осындай движениеді көргеннен кейін иә қайту оңай болған жоқ бірақ там
қайтып келдік те. Сондықтан бүкіл адамды тыңдай беруге бола ма? Болады, егер осы саған зиянды нәрселерді айтпайтын болса. Осыны айтқым келеді те. Оның бір ережесі, жоспарлай алмайтын болсаң, жоспарлай сол жолды өткен адамға айтқан тыңдау жақсы болады. Бастық болу мүмкін, ментор болу мүмкін. Одан көрсе тағы да мына есіме түсіп қой, жаңа Марғанға айтып жүрді бізге, жаңа ол маған бүкіл мүмкіндіктердің бәрі осы адамдар арқылы келген депші. Сана бір жаңа құламыз айтып жатыр, коммуникация жоқ деп. Негізі коммуникация болмаса қиын да, любом случае оның андай бір үйренбей қоятын нәрсе емес те, то есть онсыз да құтылып кететін нәрсе емес те. Кімнің Уоррен Баффеттің әдемі сөзі бар ғой, алдында да біз сөз менеджментінде сыйлаған себебі сол еді ғой. Мен ол кісі жаңағы мен Уоррен университетін бітірген ғой. Әлемдегі ең мықты университетін біле, қазір 200 доллар тұрады, мысалы үшін бір оқуы. Сөйтіп тағы да бір Вирджинияда оқыған, MBA оқыған. Айтады мен қабырғама ол университеттің дипломдарын емес, мен Дейл Карнегінің 57 жылыма қатысқан жаңағы коммуникация бойынша, ораторлық өнер бойынша сертификатын іліп қойдым дейді де, өйткені коммуникация бұл ең маңызды инструмент дейді жетістікке жету үшін. Сондықтан да жаңағыдай шай құю, там бірнәрсе сұзатын тасу деген ол коммуникацияның несі ғой, негізі белгісі ғой деп иә. Келісемін иә. Ал енді екінші бөлімге өтейік. Екінші бөлім енді ол жерде ата-анам иә ата-анамда немесе өзімде қарызы жоқ, яғни иә, яғни счетымызда ақша жоқ, яғни анау бастағанға стартқа қаражат жоқ, аз қаражат жоқ немесе аз. Вот қанша қаражатпен сіз бастадыңыз? Қазір бизнес болсын осы жоқ, мен бір сұрақ қойшы, сіздерде андай болған ба? Менде иногда осы қиналып кеткен кезде мен ойлайтынмын да, мә байдың балалары не үшін ата-аналарының ақшасын қолданбайды деп ше. Мен жеткен ондай жоқ қой, ондай бір сондай бір не болатын да өзімде, не үшін ана кісілер өйтіп қолданбайды деген сияқты сұрақ қойып кететінмін. Қазір былай айтайыншы, осыған байланысты кейбір адамдар көп кісілер ойлайды, қазір мынаның наоборот мында ғой. Менің әке шешемде ақша болса, демек менде бәрі мықты болатын еді дейді ғой. Абайды біз не үшін сыйлауымыз керек, өйткені әкесінде соншама ақша билік бола тұра абай өзін дамытқанда. Қазір көп миллиардер, енді ақшасы көп адам болса, миллиардерлердің ана тренд бар, бала шағама ақша қалдырмаймын деген мирас. Неге? Өйткені бұлар оның зиянын көп көрген. Қазір ше, даже өткенде Шамил Әлеудиновтың тағы да бір сұхбатын көрдім да, көп миллионерлер айтады да, көп мен таныс адамдар болды дейді, енді 25 жыл 30 жылдық несі бар ғой, тәжірибесі бар, иман болған кезде енді көп нәрсені көрген. Балаға үй алып бердің ба дейді да, болды дейді, ол бала уже 50% или 70% ол жұмыс істемейді ол бала дейді да. Бұл тек қана ол үйі болатын болса, тек қана жеп ішіп тұрғанына бар, үйіне шықпай жата береді дейді да. Болды ана әкелер көп келіп жылайды деген де, балама барлық бүкіл жағдай жасап бердім, бұл жаңағы ақыры сол көтерілмей кетті, жұмыс істемейді дейді да. То есть ол не то что жетістікке жету, әшейін нормально есі дұрыс қой, қарапайым мына кісілердің көбісі менсінбей жүрген жұмысы да істемейді ғой деп не қылады да, қынжылады екен. Сонда мен де қазір ойлап жүрмін, мен мысалы үшін там Айсұлтанға может білімде мен не қылатын шығармын, жақсы жағынан ниеттеніп отырмын, мен бірақ сондай бір үй квартира алып бермеген не жоқ мендеші, ниет жоқ. Ол ақшаны ол үшін мен қайырымдылыққа басқа жаққа жұмсай деген сияқты ше, тәрбиесіне көп көңіл бөлейін, там біліміне мүмкіндік болса ақшасын аямаймын, бірақ не деген сияқты, үлкен ақша бұл адамға жақсылық алып келуі өте редке екен да. Өйткені қанша выборкада арамызда ағаларымды қараймын, мен бай деп ойлайтын кісілердің көбісінің балалары өкінішке орай жетпеген. А бірақ ең қызығы сол ағалар өздері шығын ақшасыз көтерілген, иә? Иә. Көбісі өйткені мысалы бірінші ұрпақтар ғой. Иә. Бір зат айтасың айтшы, Соловейчук деген педагогтың мынандай бір күшті сөзі бар, балаға бәрін беру ол керегін беру деген сөз емес дейді да. Бірақ біз көбіміз айтамыз ғой, әсіресе анау өзіміз аштық көрген сондай бір қиналып өскен ұрпақ өз бәріне жеткеннен кейін білмеймін, жаңағы баласын білемін айталықтан зарадан кигізеді немесе тағы әйтеуір әлдеқайда өзі көрмегеннің бәрін көрсетеді да, сөйтіп жаңағыдай оның мотиві болады, мен бәрін бердім саған деп ше, а ол атпайды да. Қарапайым мысал айтайын, өткенде iPhone 12 шықты ғой, 12 шықты, сонда Айсұлтанда iPhone 11. Ол да соңғы телефон емес. Иә, Айсұлтанда үлкен мәселе пайда болды. Не үшін менде iPhone 12 емес деген. Ютуб көреді, анаң көреді, Айсұлтан жетідегі бала. Айттым, Айсұлтан проблема жоқ, да былай істейміз, мынаны аласың. Жаңағы ненесі бар, сол кісімен айт, көмектеседі. Ол кісіге саған хабар береді, сатасың, үстіндегі жетпеген ақшасына әр аджиманияға 100 теңгеден санаймыз. Айжиманы жасап аласың дедім. Ладно, там кейін аламын дегенде кетті да. Өйткені қазірден бастап балаға жаңағы түк істемей ақша алу бұл өте үлкен қауіп та негізі ана, то есть бір қалай деп айтсақ болады, себебін жасамай нәтиже алам, то есть мына жақта танысым жоқ, ақшам жоқ деген нәрсесін, то есть ол ақша менде себебін жасаған жоқпын, сол себебін жасалмай, то есть өзінен өзі пайда болған бір ақша жоқ дегендің қынжылады ғой мына жерде.
Сонда мен ойлайм, жаңа үлкен капитал болу, мен үлкен капиталым жоқ деп айтудың бір жаңа өзінің ренжісінің керісіншесі үлкен капитал болу болатын болса, үлкен капитал жетістікке аппарат емес, керісінше жетістікті байлайтын нәрсе болып тұрған әлемдік сондай тренд бар. Есіме түсіп отыр да. Американың негізін қалаған дейді, аци основателі ше. Солардан мынандай бір не бар екен де, кең ұрпаққа енді қалдырған бір насихат ретінде ма, мысалы президент қандайдан болу керек деген сипаттарын жазады екен де. Сол кезде бір сипаты бар екен мынандай, ол жоқшылықты көрмеген болу керек деген. Яғни өзі кедейшіліктен шықпаған, жоқшылықты көрмеген адам болу керек. Яғни бай, ауқатты отбасынан болу керек дейді. Оған не дейсіздер? Жоқ, ол қараңыздар, ол негізінде андай бір жаңағы өткенде алдында Омар Жәлелұлының айтқан принципіне келеді ғой, жаңағы бір енді аристократияның бір белгісі ғой енді, ол өйткені жоқшылықты көрмеген адам мен жоқшылықты көрген адамның арасында айырмашылық ол 100% емес қой, 100% емес. Мысалы үшін президенттік сайлауға түскен адамдардың бірі, оларда по умолчанию білімі бар, по умолчанию бір қоғамда абыройы бар адам болып келеді ғой ол жерде. Олай үшін көшедегі адамдарды келіп ұстамайды ғой ана жерде ше. Сондықтан бұл жерде мен ақшаны жаман нәрсе деп айтып жатқан жоқпын. Бұл жердегі мәселе, мен мына кісі көбісін жұбатқым келеді мәселе ше, жаңағы ақша болса бәрі болады деген сөз емес деген мәселе айтқым келіп отыр. Бұл әлемдік тренд те солай болып отыр. Сондықтан да ақша жоқ деген нәрсе, бұл обязательно көшеде біз сияқты кезінде болған бутылка жинап аштап деген мәселе емес қой ол жердегі негізгі нәрсе. Сондықтан да мен ойлаймын, жаңағы аци основательдер ол жердегі мақсат енді жоқшылықты көру деген сөз, ана бір ертең күнім ақшаға қарап тұрсын, зиятқа алмасын дегенге келеді ғой енді, абыройын сатпасын дегеннен келетін нәрселер ғой оның бәрі ше. Ақша үшін жаңағыдай елін сатып кетпесін деген сияқты. Мен айтқым келіп тұр да қазір, жаңа Мерік мырза қаншадан бастадың деген. Мен қазір артқа қайттым, студенттен бастап, до конца бардым. Сөйтсем менде нольден емес, мен минустан бастаппын ғой. Менің бар ойым, мен қарыздана бергем, студент келгеннен бастап, студент болғаннан бастап, анау 5 мың теңге қарызымнан бастап ол өсе берген, менің мақсатым нольге жету болған ғой негізі ше. Иә. Нольге жете алмағам, нольге жетіп баратып қайттан минусқа түскенмін, жетіп баратып қайттым, содан кейін көтеріліп кеткенмін да өзім. Ал мен қазір ойлап отырмын, мен ноль болсам, мен ештеңе істемейтін едім. Қарапайым болдым енді. Иә. Бұл өйткені ешнәрсе рисковать етпейсің ғой, ешкімге ештеңе бергім келмейді. Ну, беретін қарызың жоқ, берешегің жоқ, а мен осы мынау нольға жетіп алу үшін ұмтылған екем. Содан кейін менде мынандай момент болған, мә, қарызым жоқ болса, сонда осылай жұмыс істей берсем көп ақша табуға болады екен ғой деген идея келген маған ше басыма. Вот гениальный идея келді. Сол сияқты мен минустан бастағанмын, наверное. Мен де минустан бастағанмын, біз то есть как бы почти қарыз алып бастадық қой жұмысымызды. А ноль болса қиын сияқты жұмыс істеу, өйткені жоғалтатын ештеңе жоқ қой. Е, өйткені иә, сен артынан ана қолап келіп жатқан кедейлік жоқ, артынан анау сені итермелейтін бір күш жоқ. А сенде де енді бәріміз сөйттік қой, менде де мысалы 190 мерседес болатын қарыз қалған, сөйтіп соның қарыз кредиті бар, и сол одан кейін үйге беретін жаңа нең бар деген сияқты, и шаршап кетесің да анау уже жоқшылықтан, жетіспеушілік. Негізі мен ойлаймын, істеп жатқан адамдардың мынау көп әрекетке бармай жатқан адамдардың көбісінде негізі нормальны бәрі, ақша керек емес оларға. Ол адам ол итак анау бір жерден көріп алды да, даму деген дұрыс екен, құлан мырза мынандай екен, қуаныш мырза мен де сол сияқты болғым келеді, бірақ дейді да мысалы ше. Өйткені ол итермелейтін ештеңе жоқ қой. А біздің барлығымыз көбімізде наоборот минус болғаннан кейін жаңағы қараңызшы, сіз семейде үлкенсіз, иә, сіз семейде үлкенсіз, мысалы сіз де семейде үлкенсіз, мысалы, и менің білмеймін кішкентай кезімізден сіз ше, мен де үлкенмін, и көбімізді андай қылып өсірді ғой, інілеріңе қарау керексің, неге қарау керексің. И мен түсініп отырдым да сол жерде, мен қазір бірдеңе тыпырлап шығып кетпесем, қазір мына кедейліктен жетіспеушіліктен ше ары қарай точно қиын болады, өйткені мен уже шанс жоқ та басқа. Ал мынау көбісі әрекетке бармайтын адамдарда, значит нормально деген сөз ғой. Иә, әке шешесі значит қатты қарыз жоқ әлі, значит әлі әке шешесінде бір жіберіп тұратын ақшасы бар болуы мүмкін бір несі бойынша. Мен ойлаймын онда уже нормальный адам. Айын қараш маке, осы жерде мысалы қазір сіздердің балаларыңызда келесі ұрпақта оларда ондай қажеттілік, андай іштегі бір аштық болмайды ғой. Yeah. Сонда бізге үнемі даму үшін, жылжу үшін үнемі сондай бір қажеттілік керек па? Олар не болады сонда? Жоқ, бағанағы Қуаныш мырзаның әңгімесіндегі не туындап отыр бұл жерде ше, егер жоқ болса, значит ол точно жоқ емес сенде деген сөз ғой. Вопрос басқа нәрседе ғой, психологияда ма шешу керек деп атап жатқаным ғой. Ал менің балаларыма мен үлкен ойландыратын мәселелердің бірі қазіргі, мысалы өзімнің балаларым, мысалы үш балам бар қазір, оны ертең өсіп келе жатыр да, қалай оған қазір қажеттілік ортасы табиғи болды. Жоқ, қарашы, былай айтып отырсыз, Ескендір мырза, көтерілу дейтін обязательно бизнесмен болу емес қой. Өткенде маған Қуаныш мырзаның бір сөз бар ғой, негізі кәсіпкерлер бұл травмированный адамдар ғой, осылай жоқсыздан жасаған ғой. Мысалы мен өзімнің баламның обязательно кәсіпкер болғанын қаламаймын, может музыкант болсын, өз бақытты болғанын қалаймын да, болды. Ал енді ол бақытты болу үшін ол осындай среда болу керек сияқты да. Өйткені қазір балаларыма қараймын, олар біз сияқты ұялмайды ғой, біз сияқты там андай бір ұялшақтық жоқ, олардан может бір басқа нәрсе шыға ма деген ойым бар да.
Әңгімен адам отырған, сіздерде бағана не бар, құлшыныс бар да, ішті қанағаттандыру деген. А мына балаларда, мына ұрпақтарда жоқ қой ондай құлшыныс. Олар кішкентай кезінен жаңағы айфон мен мак пен жақсы жерден кейін өсіп отқан балалар ғой қазір біздің балалар. Оларда құлшыныс жоқ. Енді не болады? Менде қараңыз, а бұл жерде мынандай ғой. Бізге әке шеше, ата ана ретінде қойылатын талап біздің ата анамызға қойған талаптан жоғары болады да. Иә. Балалармен айналысуға жоғары болады. Өйткені мен ана бір фильм бар, астана ұмытқан бір фильм итальянский. Сол кезде анау үлкен бір бай не болады, архитектор болады. Странный момент бар, сол бір фильм бар. Сол жерде төрт фильмнен құралған. Ана сонда өзі бай адам, сөйтіп баласы бір екі қабат әйелді қағып кетті, сөйтіп екеуі өледі де. Сонда ана баласын құтқарып қалу үшін үйіндегі жағы неге сөрдегі дворникке мойнына іледі, типа сен айдап кеткенсің деген сияқты. И ана сол кезде жаңағы полицейский ана адам сол зәтке беріп шешіп отыр, жаңағы полицейскийге беріп отыр, сол миллион долларға ана қандай андағы шеберді сонда қарайды да. Ең соң мынандай бір ойларың бірі өмір бақи жинаған ақшамды сен жоқ қылдың кезі деген депші, бірақ сен не үшін жарап жатырмын деген депші. Сонда мен қатты қорқып өткенмен бар ғой, мә мынандай бала не болады ертең, біз өзіміз мә шығып жатырмыз, сөйлеп жатырмыз, ертең балаң андай бір сор болса да жаман ғой деген ой келді. Содан бастап мысалы мен ескендір мырзадан әрдайым ақылдасып тұрамын, так мынаны қалай істесем болады, мынаны қалай істесем болады. Өйткені бұл по интуиции ішкі ойыңмен келетін нәрсе емес, бұған басқаша бір не қарау керек та, то есть басқаша міндеттердің бар екенін сезінемін. И жаңағы байланысты ойлап жатырмын енді ол сүйіктісімен айналысса деген әңгімелер. Мен айтайын деп отқан сол ғой, адамның әрқайсысының өзінің, егер қазіргі жастардың өзінің жолын таңдау ол маңызды да. Иә. Ол мысалы бағана Құлан мырза, Қуаныш мырза қарап, еліктеп кетпеңдер деп отқаным содан ғой мысалы. Сенікі ол бизнес, сенікі болмауы мүмкін. Ол басқа, яғни жетістікке жетудің, жеңіске жетудің жолдары көп. Иә. Әркімнің өзінің жолы бар да. Егер сен мысалы, анау Инстаграмға қарап алып, тура солай болу деген оймен қалып, и өзіңді сонымен өзіңді қинап, кінәлап, самооценкаң түсіре бермек деп отқаным. Мен мынаны айтқым келіп отыр да. Ақшаның жоқтығының бірден бір көрініс алатын өмірдегі жағдайы, сенің алғың келетін нәрсеңді ала алмаған кезде қатты көрінеді ғой. Yeah. И менде қазір өте үлкен күмән бар, адамдар оны міндетті түрде бизнес идея үшін ақшаның жоқтығын міндетті түрде бизнеске ақша салатын кезде ғана келеді деген ой жоқ, мындай ой бар менде мысалы. Айфонға жетпей қалған, может быть, там өзінің макбугына, тойына, болмаса брендовый киіміне жетпей қалған болуы мүмкін. То есть ол бұл сұрақ, мына жерде сұрақ, бұның емі мынандай ем бар, иә, көп ақша болса осы шөлдеп қалғанды жабатын еді, мысалы қалаған машинаң, қалаған киімің, қалаған там басқа нәрсе деген сияқты. Ол қалаудан проблема жоқ, қалау жақсы нәрсе, мен ондай қалауды өте қатты құрметтеймін. Бірақ та егер сен сол қалауыңа сай ақшаң болмайтын болса, және де сол ақшаның жоқтығынан құйтырқы тірліктерге, заңсыз, аморальдық тіпті болмаған болса, әке шешеңді кінәлауға дейін баратын болса, онда ол проблема сенің психологиялық, психикалық проблемаңда бар деген сөз. То есть неге сен ол зат болғанда ғана өзіңді толық адам сезінесің? Оның емі ақша емес, оның бұл нәрсенің шешімі бір психологпен барып жұмыс істеу де, неге істеп сол әлдеқайда оңай нәрсе. Сен өйткені мен өзімнен айтайын, мен брендовый киімдерге бәлкі де 50 мың доллар жаратқан шығармын, может одан да көп жаратқан шығармын. Есімде мысалы кәсіпкер болған кезінде там Венецияға барып бір 23 мың долларға ма киім келгенмін. И сол кезде мен ойлағанмын, сол киім келсем жақсы болып қаламын деп ше. Мынау керісінше жаман болып там құсқым келіп, ана өзім енді сізде ол сезімді өткен шығарсыз, жаңағы неадекватно киінген кезде. Ең соңында мен неге келіп түсіндім, әке, қазір мен киетін киімдерім білмеймін, там кәдімгі Levi's любой адам ала алады, там киім там өте қарапайым. Қазір мен баяғыда менің қолымда, әке, 12 мың долларын сағаттар болатын. Қазір мен айыру, иә, бұл біреу үшін қымбат ақша, там 212 мың теңге тұрады ма, бірақ бұл айтайын, там бір бай адамдар үшін как бы қатты авторитетті ақша емес. Кезінде маған сол сағатты маған ұнаған үшін емес, сол қоғамды мен Тараздан келдім ғой, жаңадан келдім, Алматының элитасына қосу үшін керемет сағаттар болу керек деп ойлайтын. Бұл болмаса как будто мен толық адам емес сияқты болып сезінетін. Мен сол бір 50 мың доллар жаратып болғаннан, бәлкі одан да көп сома жаратып болғаннан мына ойға келіп жеттім да, оказывается ол керек емес екен, ол уже ұнамайды. Қазір мен сондай нәрсе, бір брендтер болатын кезде бренд қатты көрініп тұрса мен уже кигім келмейді. Кезінде маған әлі шаратқан кезде, Қуаныш, брендовый киімдерді сен көрсетпе, зачем ты будешь его рекламировать дегенде мен түсінбейтінмін оны ше. Қазір енді келдім, түсіндім, ол брендовый прям бренд шығарып Луи Витон болса, Луи Витон мынандай Луи Витон болып көрінбей қойса жақсы деген ойға келдім. Бұны саған 20 мың доллар жаратып, немесе одан да көп соманы жаратып сол ойға келсең болады, немесе барып психологпен барып жұмыс істеп, онсыз да нормальный өмір сүруге болады, онсыз да сен өзіңді
толық адам сезінуге болады екен ғой деген сенімге де келуге болады. То есть сондан да мына нәрсе айтқым келіп отыр. 80% адамның ақша, мен әке-шешемде үлкен ақша жоқ деген себебі, ол автобуста жүрсе, болмаса өзінің жақсы машинасы болмаған кезде, жаман жақсы онша емес квартирада тұрған кезде ғана келетін сезімдер. Бұл сезімдер енді сіз айттыңыз ғой, жаңа квартира тұрған кезде қатты қиналатын деп. Менде де ол проблема болатын. Сондықтан оның емі психологқа бару да. Мен бір ой айтқым келіп тұр да. Қош мысалы жаңағы бізде мектепте ең маңызды сұраққа бізге жауап бермеген ғой. Қазір оймен деп отыр да. Мен кіммін деген. Адам өзің кім екенін таныса, бағанағындай заттарды қоймайды ғой, маған ақша керек па деп. Мен ойымша шынымен көп адам ақша керек емес. Ол ақша керек деп өзін бір жаққа апарып жүрген сияқты. Қара, ол жерде дефектный деген сөз бар. Дефектный өзі изияны бар, өзінің бір қателігі бар, косячник, грубо говоря, бір косягы бар адам. Сол косякты бір үй, бір онша емес үй, соны бір ремонттасаң әдемі болып көрінеді деген сияқты ғой. То есть анау заттарды оның тұлғалық кемелсіздігін жабат толықтырады деп көп адамдар затпен ойлайды. Бірақ қайтадан айтамын, бренд жаман деген сөз емес. Әдемі киіну, әдемі жүру жаман деген сөз емес. Бірақ ол сенің қалағаныңның нәтижесінде болу керек та, саған керек болған үшін емес. Біреу үшін емес. Біреу үшін. Психоанализдің жалпы психологтың жұмысының тағы бір екінші талпыныс, анекдот есіме түсіп отыр. Айтыңызшы, күлетін анекдоттар көп екен ғой. Бұда күлесіздер ме, күлмейсіздер ме білмеймін, бірақ мынандай да. Бірақ күлмесек бірдеңе қойыңыз, қолыңызды көтеріңіз. Анекдот, күлетін моментін айтып. Бір кісі болады, үлкен кісі, ер жеткен, бірақ не екен де проблемасы бар, дәретке жіберіп қоя берді. Ұйықтаған кезде. Сосын достары бар, таныстары бар, бірге сапарға шыға алмайды, күледі деген сияқты. Ыңғайсызданып жүреді, бір күн жаңағы басына идея келеді, осы психологқа барайыншы деп. Психологқа барып емделіп жүреді, достарын бәрі көреді. Бір күні қарасаң, анау кәдімгі депрессиясы жоқ, жақсы, жайдарлығы, көңілді. Сен қалай психолог көмектесті ма? Иә, психолог көмектесті. Қалай дәретке баруды қойдың ба? Жоқ, қойған жоқпын деп айтады. Ситуацияға өзгерді. Не өзгерді десе, перестал париться деп айтады. Бұрынғыда уайымдамаймын деп па дейсің мен? Жоқ, сондықтан бірақ көтеру қайтадан кім ескенде Құлан мырза жақсы нәрсе айтып жатыр. Бәрі кәсіпкер болуға міндетті емес деген. Америкада кәсіпкерліктің, капитализмнің отаны, даже Германияда кәсіпкерлердің долясы максимум, мәке, максимум 18-23%, ол максимум, ол максимум кейде болды. Бірақ орталама 14-18% адам, 5-тен бірі ғана кәсіпкер бола алады. Біз еші бүкіл жағы өз өзінің жұмыс істейтін адамдарды айтып жатырмыз. Біздің жақта 3-5%, Ресейде 3% деп айтып жатыр. То есть 97-95% адам, даже тіпті 90% адамды кәсіпкер болмаса да болады, өйткені ол құлшыныс болмауы мүмкін. Мына нәрсені айтқым келіп отыр. Сондықтан да бұл жердегі көтерілу деген нәрсе бұл не емес та? Мысалы Әлішер Елікбаевтың өзі де кәсіпкер емес қой негізі? Кәсіпкер емес, уже кәсіпкер емес деген мақтанады ғой. Иә, мақтанады. Маркетолог соның арқасында мысалы да уже өзі айтады ғой үнемі, жақсы-жақсы жерде квартиралары бар, бірнеше жақсы несі бар, бірнеше компанияда долясы бар мысалы. Жақсы маркетолог болады. Румида жүрген кезде жобаларымыздың біреуіне инвестор болған кісі, біз ол кезде қалай инвестор инвестиция тартатынбыз ғой. Инвестор болған кісі бір банкте топ менеджмент болып жұмыс істеп, сол кезде өзі топ менеджмент болып жұмыс істеген жылдың соңында алған бонусын ресторанға біздің бизнеске салған мәке. То есть кәсіпкер емес те, сондай кәдімгі официальный коммерческий структурада жұмыс істейтін адамдардың табысы жақсы бола алады. Бізде негізі үшін барлығы кәсіпке ұмтылады, өйткені қоғамның несі ғой, давлениесі ғой, қошымызға. Машина алатады, үй алатады, енді той жасап атады біреу. Сіздер Америкада болдыңыздар, сіздерге сұрақ қойғым келіп тұр. Ол жақта да осындай тенденция болған ба? Мысалы, қалай, қазақша понт па бұл, қалай сонда? Сол понттың арқасында кетіп қалады ғой барлығы. Енді бұлар сол понттан өтіп кету үшін бұл осознанный уровень керек болып тұр ғой барлығына. Понт деген алғаш қарапайым сөз ғой. Понт деген не ол? Понт деген нәрсе ел қатарлы болу үшін немесе одан асу үшін жасалатын кейбір нәрселер. Например, айтатын болсам, мысалы үшін өзі тұлға ретінде бір жерге барса, оны айтатын нәрсесі жоқ, бірақ 5 мың долларлық Louis Vuittonмен кірсе, оның абыройы көтеріліп қалады. То же машина, то же не сияқты. Мен қайтадан айтайын, бұл нәрселерді бәрі жаман деген сөз емес, бірақ бұл мәселе тек қана сенің ішкі проблемаңды шешу үшін ғана емес, шапоголизм деп айтады ғой. Ол саған ұнаған үшін, алғың келген үшін, сен өміріңе комфорт, өміріңе бір белгілі бір қуаныш сыйлаған үшін, ана ішіндегі ауруыңды жұбаныш үшін емес, қуаныш үшін керек нәрсе
деп айтамын. Сондықтан да пунт деген нәрсе әр елдің арасында әр уақытта болған, қазір жерде қара нәсілділерден көп байқалады екен ол жерде. Бұндай нәрсе біз байқап жүрмейміз. Біз рэперлерден көреміз, жаңа бір нәрсе, өлеңдер, мықты машина, ақша деген сияқтылардың бәрін. Бірақ ол жерде негізі көп миллиардерлерден бұл көрсетіп, мысалы неде, жаңағы Силикон долинада байлығыңды көрсетуге қатты болмайды деген сөз. Ол жаңа лек байлар ғой. Иә, олар не екен? Ондай бір этикет сондай екен де көрсетпейді екен де ол жақта ше. То есть біз енді сөйқа қарап аморально ол. Иә, аморально, то есть андай бір көргенсіздік болып саналды екен ол жақ, ол жақта. Үлкен там вечеринкалар не қылу. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жердегі әңгіме егер сен той жасамасаң да өзіңнің нормальный адам екеніңді түсінсең, жасамай қойға болады. Сен 20-30 адаммен жасаған тойда да сен өзіңді шынымен бақытты сол уақытты бір әдемі отырыс, әдемі бір көңіл көтеру болатынына сенсең, бірақ болған бұл керемет, бірақ сен үшін 150 адам, 200 адам, 500 адам тойды мақтаныс үшін емес, біреудің бетіне басу үшін емес, просто елдермен бөлісу үшін жасасаң, онда проблема жоқ. Бірақ егер шынымен жеме-жем жүрегімізге келіп қарасақ, бұндай істердің бәрі жаңағы неден келеді, білмеймін, айттым ба? Бай адам кезінде той жасайтын, неге? Өйткені ол кезде қазақтың кезінде ауылда енді бір тойсын, бір қыдырсын, бір ақын көрсін, бір вечеринка көрсін деген мақсатпен ғой, жоқ бір көңіл көтерсін деген мақсатпен. Иә. Мырзалар, жалпы тақырыбымыз егер несетін болсақ, екінші вопрос, иә. Яғни ақшаң болмаса да көтерілуге болады. Иә. Сол соған кеп несек, алшақтамайық деп отқан ғой. 100%, иә. Иә. Келісесіз ғой. Ақшасыз да істеуге болады. Яғни ар жақта отырған адамдар бағанағы сияқты сіздердің біздің мен басына қарапайым адам деп айттық мысалышы, ешқайсымыз үлкен ақшамен бастаған жоқпыз. Бәріміз нөлден минустан, минустан бастаған несі бойынша. Қарыздан. Қарыз әлі оған айтып кеткеніміз, қанша қарыз алғанымыз бәрін оның алдыңғы нелерді көре берсін. Енді үшінші тақырыпқа келдік. Үшінші тақырып әке шешелеріме қарапайым. Мысалы, яғни қарапайым адам деген кезде, қарапайым деген бағанағы қоғамдық жұмыста жүрсін, біреуінікі мұғалім болуы мүмкін, біреуінікі жаңағы қоғамдық көлік айдауы мүмкін, мысалы менікі сияқты. Әкім емес үшін әкесі. Әкім емес. Мысалы, сіздің ата-анаңыз. Не істейді ма? Үлкен кісілер ма? Қатты үлкен кісілер. Сіз қарапайым емес деп қазір бөліп жүрміз мына жерде. Человек оттуда да деген ғой. Ана жақтан келген адам сіз? Жоқ, қарапайым отбасы деп айтылатын шығар. Мен білмеймін, мысалы біз кішкентай мана бір не деп зейін қою бар ғой, сол жерде мына көп адам зейін қою үшін тыныштық керек екен да, ал менде зейін қою үшін андай бір шу керек. Мысалы телдер қосылып тұрса, басқа болып тұрса, мен жақсырақ зейін қоя аламын да. Мен ойлаймын, неде деп, неге өйткені біз андай кішкентай бір бөлмеде жатақханада тұрғанбыз ғой. Сен сабақ оқыған кезде телдер қосылып тұратын, аяқта елдер шулап отыратын, мысалы он шақты адам бір бөлмеде тұра береді, содан бір неғып кеткен сияқты. Әлеуметтік қашықтық жоқ қой, социальный дистанция жоқ қой. Яғни мен айтып кетіп тұрамын, білемін, қарапайым отбасы сияқтымыз. Енді әкеміз былай әскери адам десем болады. Сенің өзіңіздің комнатаңыз болмаған, иә? Ондай, өзіңіз дамып отыратын компьютеріңіз. Жеке кеңістік деген тақырып қатты болған сияқты. Мен мысалы есімде інім екеуміз мысалы бір диванға жататынбыз да. Айқасып жаңа өскенше ғой, сыймай кеткен кейін ана бір не болатын, мынандай бір темірден сваркілеп жасап қойған зат болатын, ішіне жүк жинақ болады да, жаңағы көрпе жастықтан. Үйге туысқандар көп келсе мен қуанатынмын, неге өйткені ішіне көрпелер шығады ғой, ана ішіне жатуға болатын да, елестететінмін, ана двухъярусный төсекте жатырмыз деп ше. Сондай не болатын қызық. Сіздің фантазияңыз маша алла екен ғой. Ана орта фантазияны дамытуға ықпал болатын сияқты қатты. Енді қарап отырсақ, енді көп адамдардың жаңағы ата-анасы мына жерде ойлауы мүмкін да, бағанағы сияқты оның миллионер деген сияқты. Сіздің ата-анаңыз? Жоқ. Немен айналысқан? Жоқ, бірақ маған папам всегда бүйтіп айтатын ше, маған ше, сен үйтіп өзің түсірме деп айтатын да. Байлардың ол бізден асып бара жатқан ешнәрсесі жоқ, сен өзің біліміңе сал, өзіңе сенімді бол деп айтып отыратын. Соған не ырзамын, бірақ біз ауылда тұрдық, кәдімгі ауылда тұрдық. Оқыған кезде анау есімде, бізде тоже андай жер столда мен сауық отырғаным есімде ше, кәдімгі андай жер столдар болады ғой, сол жерде сауық отыратын сондай семья болды. Мамам айтатын, біз кедей емеспіз, біз орташамыз деп ше. Кейін орташа деген кейін көрсем, средний класс деген сәйкес емес екенбіз. Оған сәйкес емес екенбіз, ол үшін жаңағыдай бір машинаң бар, нең бар жаңағы ше, үйің бар, шетелге бір жылына бір рет шығау мүмкіндігі ше. Қайдан шетел түгілді, машинада ештеңе болмайды. Мен айтайын ба, қазір мама әке шешем режиссер, мен енді әкем, мамам мемлекеттік қызметте істеді. Мамамның бір жақсы жері, әке шешем жақсы жері, бұл анау бөрі аштығын білдірмейді деген принциппен өмір сүретін. Мынандай бір эпизод болатын, бізді бәрі бай деп ойлайтын, папам кезінде бөлінгеннен совхоздың жаңағы бір
сол кезде бір бөлім алып жаңағы жер жасап жүрді ғой сол кезде мен қатты жаңағы қиналып жүрген өзімнің ең қатты қиналып жүрген кезде сол кезде мен елдерге біздің үйде түсінен телевизор бар деп айтатынмын ше бірақ үйде жоқ түсінесіз ба айтады мынандай түсінен телевизор соны елдің бәрі ойлайды мен айта беремін ғой сөйтіп ше сөйтіп маған үйден айтып барады ғой сөйтіп бәрі біздің түсінен телевизор бар деп бір күні жаңағы көршілерге бір сериал көрсетеді ғой сол кезде сенде телевизордан көзек бола ма түсінен телевизор деп айтады ғой үйге келсе ана тық тықтап бастатын телевизор ғой сондай телевизор еді да сондықтан да иә құдайға шүкір әке шешем жаңағыдай айтып едім енді түркияға $800 салып беретіндей енді мүмкіндігі болған кісілер мемлекеттік қызметте болған кісілер әрдайым бірақ енді андай бір звонокпен бір теманы шешіп мысал үшін есімде колледжге түскен кезде мен түскен кезде колледжге мамам таныс таппай қойған сөйтіп оқуыма жаңағы лицейге түспей қалдым ғой сонда таныс таппай қойған да лицейге түсіргенге сосын үш жылдан кейін қазақ түрік колледжіне түстім сөйттім да сол жерде қазір оқыдық түсу үшін жаңағыдай әртүрлі нәрсе істеп жүрмін ғой жаңағыдай до того бүйтіп айтамын ғой сол кезде как раз намаз жаңадан бастап жүрген кезім бүйтіп айтамын ғой бұл жақта естіп алдым ғой жаңа намаз оқыса алады екен деп ана жаққа барып мен намаз оқимын деп айтып қойған ғой сөйтсе ана айтады ну бізде намаз оқылмайды бұл жақта депші біз елдің айтқанына өсе келген ғой фактически ондай нәрсе емес екен ғой сондықтан да бір не мысал үшін там алматыға келген кезде там колледжге мұғалім болған кезде де енді өзімнің жаңағы сол мұғалімдерім сол кезде ескі мұғалімдер директор болды таныс болды сол кісілермен әйтеуір колледжге қайтадан мұғалім болып кірдім зятка болып көп кірмейсің ғой ол жерде одан кейін барып алматыға келген кезде бір қарыз болып келген кезде алматыға мен қарызбен келдім сол кезде ше мен мысалы әке шешем көтеріп тұрса алматыға сен $150 қарызбен келмейсің ғой мен әке $150 өзімнің жеке қарызыммен келген байқашы ол кезде курс басқа еді ғой просто сондықтан да мысалы шешіп беретін еді ғой енді сөйтіп мысалы алматыдағы бір аренда алған кезде айтып кетіп отыр мына звондап мына аренданы бір шешіп бер енді ондай таныстар болған жоқ сондықтан да сіздер андай болған дейді ғой румиді ең алғаш шақырған кезде анау румиде ыдыс аяқтар жетпестен әйеліңіздің анау несінен алып келген екенсіз ғой иә әке шешесі әкеліп берген ыдыстар иә ыдыс аяқ жетпейді ғой артынан әйел қыздың артынан келетін ыдыстар бар ғой соларды алып келген көресіздер ана не ғой ақша до конца ыдыс ала алмай қалғанбыз ғой ақша жоқ содан жаңағы қонақтар көп келіп звондап айтасың ғой осы болса давай қандай ыдыс бар деп қасық вилкаларын бәрі үйден әкеліп тасып жатыр сөйтіп ше енді ыдыс болмағаннан кейін жоқ енді ол қазір күлетін нәрсе жоқ мәке мен мына нәрсеге айтқым келеді да қараңызшы бәріміз алып келсек қатты бұл жерде получается таныстары жоқ екені көрінді иә таныс бар ол таныс деген қанат таныс дегенді түсіндірдік екіншісі өзің тапқан таныс иә иә өзі тапқан таныстар иә қазір екіншісі жаңағы көп қомақты қаржысы және әке шешесінің үлкен басшы болмаған болса да проблема жоқ еді ақшасы болса да проблема жоқ еді танысы болса да проблема жоқ еді мәселе ода емес екенін айтты біздің алдымыздағы мына әке шешелерге ана коммунизмнен шыққан ұрпаққа бір капитализм талабын қою кішкене артықтық иә артықтық а біз қашып құтыла алмаймыз иә бізге ол болады біз ертең получается қалай мәке айсұлтанның әкесінің танысы бар ғой енді ол қалай енді соншама қорғанды өзі не істеген бірақ мына нәрсені айтқым келеді да бірақ осы жерде относительно біз көтерілдік мен енді сіздердің табыстарыңызды кішкене болса да білемін ғой сіздерге енді біз де білеміз мына нәрсені айтқым келеді бұл осы енді көтерілді дегенде егер ақшамен есептейтін болсақ ше қарап отырсақ онда не әсеретті деп ойлаймын да не әсереді сонда айналып келетін болсақ білім ғой енді сол білім білімге деген құштарлық енді қарапайым жауап қоя салса болмайтын шығар есімде да а то қиналып жаңағы енді армандайсың ғой бір ағаң ба біреу болса екен бір көтеріп жіберетін деп ше қиналып жатқан кезде ше иә бір туысқан деп сол кезде кейін ойлайтын блин осыдан менің балаларым өтім күшті болуым керек хотя бы ақшам болмаса таныстарым болу керек деп ше ертең балаларым бір оқуға болсын кіргізіп жіберуге мүмкіндігім болу керек деп авторитет хотя бы деп жоқ бізде негізі анау бір нәрсе болып қалып кеткен ғой жаңағы әке шешең анау ағама рахмет бір қойын беріп университетке түсірді деген біз сөйтіп үйреніп қалғанбыз ғой бірақ қарап отырсақ америкада да таныстым әке системасы легально мысал үшін рекомендательное письмо кейбір университеттер бар сол университетті түлегі саған рекомендательное письмо бермесе университетке түсе алмайсың то есть сау таныстық қой иә бұл кәдімгідей бұл таныс болу деген ол нормальный нәрсе да оны не қылып қажет жоқ просто ол нәрсені бізде ана сыбайлас жемқорлық дейді жемқорлық деген взятка сыбайлас деген сол өзінің танысын дұрыс емес қолданыс нәрсе қой ал бірақ таныс іздеу ол қайда кеше Стэнфордқа барып көріп жатырмыз кесуірде менің оқыған танысым бітірген сол танысының танысы кім деген кім аты ана жігіттің аты эдисон ба кім еді ана жігіттің аты иә ұмытып қалдым сол кісіні барып көрді соның арқасында барып аралап қыдырып жүрміз ол таныс болмаса кіргізбейді ғой осы жерге ше сондықтан да мен ойлаймын Apple деген компанияны жаңағы істейтін кісілерді көріп соны то есть таныс болу бұл нормальный бұл нәрсені жаман қылып айтуға болмайды да бұдан қорқып қажет жоқ бірақ танысты өзіміз қолдан жасап алу керек болды жаңағы сұрағыңыз қызық болып тұр бізге не көмектесті жаңағы ақшамыз болмады әке шешеміздің таныстары болған жоқ әке шешеміз қарапайым адам мысалы иә ағаларымыз болған жоқ бір көтеретін деген сияқты маған қолдаушы ретінде мерекедегі жеңгем деп бір рет айтып едім ғой сол сияқты не көмектесті қалай ойлайсыздар минус
А? Минус. Мен қазір бүйтіп ойланып отырмын ше, бір кезде өзім сұрақ қойдым да разборларда. Не үшін қимылдамайсың, қарызың бар ма? Қарызың бар болса, ана уайымдап жүр деп ойлаймын да, жұмыс істеймін. Жоқ, қарызым жоқ дейді. Ана мынандай проблема бар ма? Жоқ дейді. Оны не үшін қимылдамайсың деп таң қалатын да, сөйтсем ол адам ашын керек емес, негізі қимылдамайды екен ғой. Сонда ойға отыр да, қазір ойланып отырмын да ше. Көп кітаптарда, енді мотивационный кітаптар айтады, мысалы, Стив Джобс айтады, оставайтесь голодным дейді оны. Үнемі аш болыңдар, білімге аш болыңдар, неге аш болыңдар, иә. И сен өзіңе ғана сен қимылдайсың дейді. Бізді итермелейтін іште қандай күш дейді? Мысалы, маған шынымен қатты күш ол намыс болды деп ойлаймын өзім ішімдегі ше. Сол жердегі өткенде бағдарламалар айтқан едім ғой. Көңілім толмауы сол кездегі, жаңағы әкешем жағдайы болмай жүргені, солардың онша емес үйде тұратыны, білмеймін, маған жаман намыс ма дейтін сол. И ол кішкентай кезден тәрбиеден талдым ба, мен білмеймін одан. Вот ең бірінші сол іштегі нәрсе деймін да, дермейтін. А кейін-кейінен уже өзімнің мақсатым пайда болды, ол уже басқаша болды да, бірақ бастап кезеңде мені алды қарай итермелеген сол болды. Менде де намыс шығар, өйткені біз ауылда тұрдық қой, мен бірақ қалада оқыдым да, мен ауылда тұратын класстастарыма айтпайтынмын. Мойындамайсыз? Жоқ, айтпаймын, позор ғой, потому что мен анау туысқан үйімде тұрамын, мен мына жерде тұрамын дей салатын болды. Мен квартирада тұратынымды айтпайтынмын, ұялатын мысалышы. Ешқашан квартира тұру деген маған өте андай не болатын. Сөйтіп бір күн бір інім келеді де жаңағышы, милицияда істейді. Сөйтіп үй жақта тұрмыз, Алтынұр жақта тұрамыз, әлі әкешім жақта деген істейді. И футбол ойнап жатыр, енді үлкен болып қалғансың, кішкене жастар ойнап жатыр, кешке жақын шаршап келіп тұрмын да енді алар көріп қызығып, інім келіп жаңағы көршімізді, туысымызды еще келіп алып, мәке қалайсың дейді, жақсы, не болып жатыр, не істеп жүрсің? Сол жұмыстар, сол майда шүйде десем, нәтиже жоқ қой дейді. Түсінбеймін, не дейсің дедім, нәтиже жоқ қой дейді. Қалай, сол кезде қандай нәтиже десем. Әлі үйленген жоқсың, бірнеше жылдан бері анау мына қызылға бітірдің, не бір машинаң жоқ дейді. Бәлен ананың сөзі деген жаман кетті анау ше. И анау көзім қызарып, білдірмеуге тырысып тұрсың да, бірақ ана іш деген жанып жатыр да, анау несіменші. И сол білмеймін, сондай моменттер, мысалы, намыс деген нәрсе анау қатты көмектескен кезі бар да, мысалы. Бізде ондай жандырғыштар көп қой негізі. Бізде соны өзі өзгертілдер. Акцентті сол кезде Hyundai акцентті кредитке алған, өзі милицияда жұмыс жасайды. Яша, енді үйленіп алған, менен ерте үйленді. Жоқ, сыртқы атрибутикасы вроде де бар. Енді кейін білмеймін, мүмкін соның арқасынан кейін осып кетті ғой, құдайға шүкір. Жоқ, мына нәрсені мен ойлаймын, қазір қарап отырсақ, қолымдар жаңа ақша деп не қылады ғой. Ақша бұл дұрыс жасаған жұмыстың нәтижесі ғана екенін ұмытпау керек деп ойлаймын. Сол кезде мысалы үшін мен прям білетін бар ғой, мәкеші қатты сенетін де, бұл кейін там мынандай болады, там мынандай болады, былай жасаймыз деп ше, ол жаңағыдай прям армандап не қылатынбыз, ештеңке болмаса да. Бірақ бір нәрсе болатын, әйтеуір басындағы бір хотя бір идея бар ғой, соған бір нәрсе там. Мысалы үшін осындай мен қазір түсініп отырмын, бір бұл шығарымды көріп біздің өміріңіз түбегейлі өзгермейді, ол точно. Бірақ осындайларды көре бергеннен кейін хотя бы информационный фонда ол нормально істеуге болады екен ғой, десе анау кейбір комментарияларды оқып отырсаң, ана бір бәрі байланыс, байларға қазіргі байлар бөліп бермейсің ба осындай халыққа, десе андай бір иждивенский бір подходтан гөрі осындай бір әңгімелерді көбірек естісе, адам хотя бы өзінің өмірін өз қолына алады ғой деп ойлаймын да. Әуелі алла, екіншісі мықты хадис оқыдым, күмәнді істі бастама, күмәнсіз істі тастама деген пайғамбарымыздың хадисі бар екен. То есть бұл сами тіліне тема болса онда бастама, бірақ даму жолы, білім алу жолы, өзіңнің мысалы үшін денсаулыққа ақша салу, психикаңа ақша салу, ана бар айтады ғой, хард скиллс, қолмен жасайтын қабілет, там сайт жасау, таргет жіберу, болмаса бір презентация жасай алу, там қандай да бір қолмен жасай алатын бір скилл, одан кейін барып софт скилл, жаңағы коммуникация, сөйлесе алу деген сияқты ше. Осыларды сен әрдайым дамытып отыратын болсаң, бұл күмәнсіз сені көтерілу деген сөзді не қалай түсінесің білмеймін. Может, телевизорға шығару сен көтерілу шығар, может, масыңа камри 55 алу сенің көтерілген шығар, может, бір креслоға отыру көтерілген шығар, білесің, әр адам критерий арқылы ғой көтерілуге 100% мүмкіндік беретін деп ойлаймын. Осы даму жолына үздіксіз айтайын тастамау керек деп мен ойлаймын. Ғылымға қатысты айтады, сонда да бір не бар да, енді алдында бір жартысы бөлігін айттық қой алдыңғы эфирде, жаңағы намыс деген сияқты нелер. Мысалы мен МГУ-да оқыған кезде де андай бір өз өзімді қамшылайтын мынандай бір намыс болғанда қазақтың атына кір келтірмейін деген сияқты ше. Немесе жаңағыдай әйтеуір бірдеңені әйтеуір бір қамшы тауып аламыз ғой. Проблема неде? Проблема бұл стимуляторлар қысқа мерзімді уақытқа ғана әсер етеді екен де. Выгорание. И түбі тоздырады психиканы, не денсаулықты. Андай ұзақ мерзімдік әсер ететін дүниелер ол алдыңғы эфирде айтылған үш фактор екен де. Егер солар болатын болса, онда біз ұзаққа шаба аламыз. Алдыңғы фактор. Мен ойлаймын, осы тақырыпқа қатысты бірдеңе айтқыңыз келіп отыр ғой.
Қорытындылау керек пе? Телефон салып жаман отырсыз, мен көріп отырмын список қазір, мына списоктың түрі жаман. Жоқ, просто менде мынандай идея келіп отыр да. Ну, инсайт, менің ойымша бұл қалай көтерілу керек деген сөзге мен бір нәрсе айтқым келеді. Бұл притворяйся, пока не получится деген сияқты бір сөз бар да. Өйткені мен болмасын. Оны бір кезіндегі қазақтың осы данагөй адам айтқан екен ғой, тумасаң да ұқсатпақ деп. Жоқ, мен орысша айтайын. Болмасаң да ұқсатпақ деп айтқан орын, а? Тумасаң да ұқсатпақ деп айтқан екен ғой. Притворяйся, пока не получится деген сияқты. Өйткені мен қазір артқа қайтып келе жатсам, бүгін бір душевный болып отыр, ұнап отыр. Күн жарық болғаннан кейін ғой. Иә. Мен қарап отырсам, рахмет. Мен қазір мына жерде бір 15 списокты осы түнде жазып қойғанмын өзім. Кеше ма түнде жазғанмын алдында. Сөйтсем мен қарап отырсам, қазір мына жерде барлығында мен притворяться еткенмін да, бірақ мына минустар бар да мына жерде. Ремонт компьютерімен айналысып жүрген кезде біреудің компьютерін жөндеп, неден құртып қойып, соның ақшасын төлегем. Ол қымбат тұрады, 100 мың ба, ол кезде қымбат. 3-ші курста жүрген кезде 700 мың теңге летникке қалғанмын. Әйелім атынан кредит алғам, анау любой танысыма 5 мың теңге қарызым деп жазып қойыппын. Інім атынан тағы кредит бар, одан бөлек 2,5 миллион теңге кредитім бар мына жерде. Содан мынау машалла екен сізде. Қалай кредит алып, қалай көп кредит алуға болады? Енді қазақша квартираның ақшасын төлеу үшін әйелімнің алтындарын ломбардқа өткізген кездер болған ғой, мен қарасаңшы. Мынау ең қиыны әйеліміз екеуміздің алғашқы жылы бала болмай курс лечениеме 500 мың теңгені әрең тапқанмын ғой сол кезде ше. Әртүрлі нәрселердің барлығы. Сонда мына жерде 15 шақты бизнестердің бәрін көре берген кезде елдердің барлығы анаған кірсей, мынаған кірсей, не істеп жүрсің, там сол анау бүйтіп бір туысқаным сөйлегенде есімде, ну Алматыда жүр ғой баласы қаңғырып деген сөздерді есімде. Мен мамам соны тыңдап алып маған звондаған ғой, қаңғырып жүрсің ғой, қайтсай деген сияқты. Ну енді қазір аллаға шүкір соның барлығы, мен ойлаймын, просто мен бар сияқты, жаңағы айттыңыз ғой, сенім дедіңіз ғой, мен түбінде сенген сияқты. Мен оны болып қойған сияқты жүрдім да, менде бар сияқты жүрдім. Сонда болатын сияқты. Болатын сияқты. Мен ойлаймын қазіргі анау жоқ, менде жоқ дей бермей, бір притворяться надо, наверное. Қас жақсын астау, жоқты жоқты іздегенше жоқтан іздейсің ғой. Иә. Барды бағалаған принцип әдемі сияқты. Мынау не анау не ғой, енді ағылшынның жаңағы fake it until you make it деген әңгімесі ғой. Кішкене толықтыру керек сияқтымын. Өйткені қазір жастар көбінесе осы фейкмен өмір сүріп жатыр да. Яғни жоқ, бірақ инстаграм жаңағы несие бізге сондай мүмкіндік беріп жатыр. Ана Крис До деген дизайнер бар, сол осыны күшті толықтырады да. Ол бүйтіп айтады, fake it until you make it деген қиындау жол, өйткені түбі жаңағыдай бір құрдымға апаруы мүмкін. Ал егер сен believe until you achieve болатын болса, яғни вер, пока не притворишь болатын болса, жақсырақ дейді. Егер андай бұл кезде өтіріктен жаңағыдай алдаудан аулағырақ болатын сияқтымыз да. Ішкі сенім бар, мен жететінім, мен ауқатты болатынмын, білмеймін, миллионер болмасам да, менің ұрпағым миллионер, әкешім миллионер болмаса да, мен миллионер болып миллионердің әкешесі болатындығыма бір сенім бар болатын болса, мүмкін басқаша болатын сияқты да. Жоқ, қайтадан айтамын, бұл өмірде алла тағаланың берген, қараңызшы, көп адамдар бар, там мысалы Стив Джобстың қарап отырсаң, білмеймін, бір асырап алған там бір өзі қиын ғой историясын бір қарап отырсатын болсаңшы. Жоқ, біз әке басқа әкенің қолында өскен. Иә, сондай бір қарап отырсаң, Құдай тағала бізге беретін мүмкіндігі ол тек қана ақша маған өлшінбейді ғой. Иә, ақша болуы мүмкін, болмауы мүмкін, бірақ біздің ойлаймын, қазіргі біздің мақсатымыз барып бірден миллионер болып кету емес. Мақсатымыз біздің комфортный өмір сүру жолында жұмыс істесек болады. Бұл тақырыпқа ұрсатып болса, келесі подкастта, 15-ші подкастта әдемілеп айтсақ болатын сияқты, мне кажется. Иә, бүгінгі тақырып қорытындылайсың ба? Кипатерға бүйтіп тұрып алады да мә деп жауап береді. Жоқ, жаңа нені айтқым келіп жатыр да, біз нені талқыладық қой, мысалы қарапайымдылық, енді жалпы өзі жаман сөз емес қой, бірақ қарапайым болғың келмесе, енді ақыры білмеймін, өсуді қарапайым болмау деп көретін болсақ, онда бағанағы таныстық, нетворкинг, сау таныстық деп айттық қой, ол бәрі андай дағдыға келіп тірелетін сияқты да. А біз осыны істемеуімізге кедергі болып жатқан заттың бірі ол салыстырудан туатын сияқты. Осы жерде мен үнемі бір жақсы көретін сөз бар, ол Шарль де Монтескье деген француз философ айтады, адамға бақытты болу үшін ештеңе керек емес дейді. Ол алды бақытты бола сала алады, бірақ адамға бақытты болу керек емес, ол бақыттырақ болғысы келеді дейді да біреуден. Инстаграмда көрген, ютубта көрген біреуден, а ол мүмкін емес та. Енді ақыры біз салыстыратын болсақ, өзімізді өзімізбен салыстырайықшы, кешегі өзімізбен да. Яғни бүгін 1%-ға болса да жақсырақ болса. Ислам әдемі бір ереже беріп қойған ғой, сенің бір күнің екінші күніне ұқсамасын дейді. Понятное дело, ол кешегі күнің, иә, то есть кешегі күнім бүгінгі күнге ұқсамасын дейді. Осы принциппен, прогресс принципімен өмір сүретін болсақ, ертелі кеш. Иә.
мысалы енді қорытындыңыз ба? Идея, иә, сол қарапайым қалалы өмірге жететін. Уақытта оқыпты мырзалар, айта берсек оны сөзге беруге болады. Бүгінгі эфир барлықтарыңызға ұнады деген ойлаймыз. Оқырмандарға ұнаған шығар. Астына комментарий жазыңыздар. Қуаныш мырза, беретін бірдеңіміз бар ма? Беретін сыйлық бар. 46800 теңгеден сатылған. Біздің керемет тұлғалық даму деген бір курс болған. Ол өзі 3 айға шақталған керемет бұл курс болған. Ішінде көп сабағы 14 сабағы бар. Соған 30 кісілерге біз ашып берсек болады бір айға. Ішінде қазір өмірді қолға алу, жаңа арманда қорқыныш деген керемет курс. Ол курсты әлі де біз жақсы көреміз. Сондықтан да осы курсты бір айға ашып беру деген ұсынысымыз бар. 46800 теңге. Қанша адам? Қазір құндылығын кедірмейік. Еңбектеніп алсын. Талап. Талап қандай? Ол кісі сыйлық береді, талап қойсын. Сап баяғы амал қала берсін. Пост. Мынау хэштегпен. Мынау хэштегпен сіздер Инстаграмда керемет пост салуларыңыз керек. Керемет пост деген не ол? Кемінде 5 сөйлем бар. Андай бір 4-ті түгел болсын, хэштег болмайды. Там кемінде 5 сөйлем бар. Жалпы бүгін осыған не ой түйдіңіз? Әрекетіңіз жоқ екенін понятно түсініп тұр. Осы бағдарламаға байланысты жазған әрбір адамға береміз. Кейбір адамдар түсінбей жатыр. Мынау шығарылым бітті, көрдіңіз. Келесі шығарылым шыққанға дейін бұл ереже бар, ол шыққаннан кейін бітті, бұл ереже жүрмейді. Отан міндетті түрде төртеміз берілу керек. Жаңа Қуаныш мырза айтқан хэштегті қою керек. Жақсылап пост жазу керек, иә, әдемі есімде. Солардың барлығына біз міндетті түрде осы Қуаныш мырза айтқан сыйлықты беретін боламыз. Осымен бүгінгі шығарылым тамам. Рахмет көргендер, сіздерге рахмет, ой бөліскен сіздерге рахмет мырзалар. Сау болыңыздар.